Рахмет, Гүлнар. Армысыздар, құрметті әріптестер, құрметті көрермен. Қазақстан Республикасы президенті жанындағы орталық коммуникациялар қызметінің ақпараттық алаңына қош келдіңіздер. Добрый день, уважаемые коллеги. Мы продолжаем прямую трансляцию с информационной площадки службы центральных коммуникаций. Бүгінгі біздің баспасөз мәслихатының тақырыбы Түркістан облысының әлеуметтік экономикалық даму туралы. Тема пресс-конференции о социально-экономическом развитии Түркістанской области. Түркістан еліміздегі ең демографиясы жоғары және қарқынды дамушы өңір. Ал Түркістан қаласы еліміздің тарихи, мәдени және рухани ордасы. Тұрғындар саны бойынша Түркістан облысы республикада екінші орында. Халық саны 2 миллион 125 мың адам. Естеріңізге сала кетейін. Өткен жылы мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаев Түркістанға рухани және тарихи елорда мәртебесін беру мәселесін көтерген болатын. Жалпы Түркістан облысы еліміздің аграрлы, ауыл шаруашылығы дамыған, туристік әрі тарихи аймақтарының бірі. Түркістан қаласы түркі әлемінің мәдени астанасы. Құрметті Дархан Амангелдіұлы, қош келдіңіз, сөз кезегі өзіңізде. Саламатсыздар. Құрметті бұқаралық ақпарат құралдарының өкілдері, брифингке қатысушылар. Мемлекет басшысы Қасым Жомарт Кемелұлы Тоқаевтың әділетті Қазақстанды құру бастамасымен елімізде тың бастамалар қолға алынып, экономикалық саяси реформалар жүзеге асуда. Әділетті Қазақстанды құрудағы игі істерге барша қазақстандықтар белсене атсалысқанда ғана ортақ мүддеге қол жеткізе аламыз. Себебі мемлекет тірегі де, басты байлығы да халық. Мемлекет басшысының халық үніне құлақ асатын мемлекет тұжырымдамасы аясында әкімдердің халықпен кездесулері жаңа форматта өтуде. Биыл барлық деңгейдегі жалпы 3733 кездесу ұйымдастырылып, онда 6578 мәселе көтерілген болатын. Оның ішінде инфрақұрылыммен қамтамасыз ету және де әлеуметтік мәселелерді ең жиі көтерілген сұрақтардың бірі болды. Әрине, бұл сұрақтардың барлығы бюджеттен қомақты қаржыны талап етеді. Дегенмен бюджеттің мүмкіншілігіне қарай көтерілген мәселелердің басым көпшілігі өз шешімін тапты. Қазіргі таңда біз 89%-ға дейін солардың бәрін шешім тауып, іс барысына алып отырмыз. Басты міндетіміз тұрғындардың әл-ауқатын жақсарту, бұл жұмыстар өз жалғасын табатын болады. Еліміздегі саяси реформалардың аясында ауыл тұрғындары 2 жылдан бері ауылдық округ әкімін таңдау мүмкіндігіне ие болды. Нәтижесінде Түркістан облысы бойынша 140 ауылдық округ әкімдері сайланды. Сонымен қатар ағымдағы жылы 4 аудан әкімінің сайлауы өтті. Қабылданып жатқан реформалардың барлығы мемлекеттік басқарудағы шешім қабылдау процесіне азаматтардың қатысу мүмкіндігін арттырып отыр. Облыстың әлеуметтік экономикалық дамуына келетін болсақ, ағымдағы жылдың 10 айында динамика 10 өсім көрсетіп отыр. Жалпы өңірлік өнім көлемі 3 триллион теңгеден асты. Өнеркәсіп өнім көлемі 2%-ға артып, 758 миллиард теңгені құрап отыр. Өсім негізінен сүт, тоқыма және электр жабдықтары өндірісінің есебінен орын алды. Бұл ретте Түркістан облысы бөлінгенде негізгі өндіріс орындары Шымкент қаласы аумағында қалып қойғанын атап өткен жөн. Осыған байланысты облыс бюджеті толықтай республикалық бюджет трансферттеріне тәуелді болып тұр. Қазіргі таңда облыс өнеркәсібін негізін Таукен, яғни уран өндірісі құрайды. Қазатомпром ұлттық компаниясы Созақ ауданында күкірт қышқыл өндіретін зауыт салуды жоспарлап отыр. Жер учаскесі анықталып, компания тарапынан техникалық экономикалық негіздеме әзірленуде, ендігі жыл бұның құрылысы басталады. Жобаның құны 100 миллиард теңгеге жуық. Сонымен қатар облыстың өзіндік кірістерін көбейту үшін бірнеше маңызды жобаларды іске асырамыз деп жоспарлап отырмыз. Жобаларды іске асыру есебінен өзіндік кірістерді алдағы 5 жылда қосымша 100 миллиард теңгеге көбейту болжамдануда. Сондай ақ өңдеу өнеркәсібінде 20 жобаны жүзеге асыру жоспарланса, бүгінгі таңда 10 жоба іске асырылды. Облыс экономикасының маңызды саласы ауыл шаруашылығында өнім көлемі 1 триллион теңгеден асып, облысымыз республикада көш бастады. Жыл басынан бері салаға 88,5 миллиард теңге инвестиция тартылды.
Егістік әртараптандыру нәтижесінде көкөніс бақша өнімдерінен рекордық 3,3 миллион тонна жиналып отыр. Нарықты отандық өнімдермен қамтамасыз ету мақсатында биыл 25 жобаны іске асыру көзделсе, жыл басынан бері нақты 22-сі іске қосылды. Салада жаңа технологиялар кеңінен қолдануда, қарқынды бау көлемі 5405 гектарға жеткізілді, нәтижесінде өнімділік 5 есеге артып, 350 центнерге дейін өнім жиналуда. Су үнемдеу технологиясы 31788 гектарға бір алқаптан жылына 2-3 өнім алу жобасы ендіріліп, суды 2 есе үнемдеуге мүмкіндік беріп отыр. Жылыжайлардың жалпы көлемі 1640 гектарға жетіп, 140 мың тонна өнім жиналды. Бұған қоса 100 гектардан агроаймақ құрып, 500 гектарға жаңа жылыжай салуды жоспарлап отырмыз. Мал шаруашылығының дамуы бойынша облыс республикада алдыңғы қатарда. Мал басы өнімділігі орташа есеппен 5%-ға өсуде. Ет экспорты бойынша облыс республикада көш бастап тұр. Экспортқа шығарылатын ірі қара мал етінің 85%, ұсақ мал етінің 60% біздің үлесімізде. Ағымдағы жылы біз ауыл шаруашылығындағы негізгі өзекті мәселелерге назар аударып, оны жүйелі түрде шешу жолдарын қарастырдық. Жылыжай шаруашылықтарын қолдаудың жаңа тетіктеріне қол жеткізіп, жылыту шығындарын субсидиялау ережесі бекітілді. Сондай-ақ жылыжайларды бір орталықтан қатты отынмен қамтамасыз ету үшін арнайы кооператив құрылды, көмір өндірушілермен тікелей тасымалдау келісілді. Мақтан нарықтық бағасын экспортқа тәуелді және жыл сайын құбылмалы өзекті мәселе болуына байланысты, біз мақта тоқыма кластерін құру жобасын әзірледік. Қазіргі таңда шетелдік ірі тоқыма компаниялар мен өнеркәсіпті дамыту қоры арқылы бірқатар жобаларды жүзеге асырып, мақта бағасына экспорттық тәуелділікті төмендетуді көздеп отырмыз. Сондай-ақ, мақта дақылын рентабелділігін жоғары дәндік жүгері дақылдармен алмастыру мақсатында жылына 150 мың тонна жүгері дәнін терең өңдеу зауыты жобасы іске асырылуда. Құрылыс басталды, 2025 жылдың соңына дейін бұл аяқталады. Су шаруашылығын дамыту үшін Туран Су мемлекеттік кәсіпорын жұмысын жүйелендіру есебінен каналдарды қалпына келтіру және төтенше жағдайлардың алдын алу жұмыстарын мерзімде атқаруға қол жеткіздік. Нәтижесінде бюджет қаржысы 28%-ға үнемделіп, экономикалық тиімділігі 1,5-2 есеге жоғары болды. Сондай-ақ, екі ірі су нысандары толық пайдалануға берілді. Сиымдылығы 18 миллион текше метрді құрайтын Кенсай Қосқорған екі су қоймасы салынып, нәтижесінде жылына қосымша 34 миллион текше метр ағын суды жеткізуге мүмкіндік ашылды. Түркістан магистралды каналын 59 шақырым бетондау арқылы жылына 60 миллион текше метр ағын су үнемдеуге қол жеткізіліп отыр. Бұдан бөлек, Түркістан қаласы өңірлерінде ағын су тапшылығын түбегейлі шешу үшін қазіргі және де бір Байдебек ата су қоймасының құрылысы басталды. Одан бөлек, Боралдай су қоймасы жобалары әзірленіп, оны алдыңғы жылдар құрылысын бастайтын боламыз. Ауыл шаруашылығы өнімдерін сақтау қуаттылықтарын арттыру мақсатында Сауран ауданында көкөніс сақтау қоймасының құрылысы басталды. Бұл жоба келесі жылы аяқталатын болады. Ауыл халқының жағдайын жақсарту мақсатында мемлекет басшысының тапсырмасына сәйкес ағымдағы жылдан бастап ауыл аманаты жобасы 6 бағытта іске асырылуда. Бұл мақсатта бюджеттен біздің облысқа 19,8 миллиард теңге бөлінді. Пилоттық жобаға 64 ауылдық округ белгіленіп, бүгінгі дейін 15,6 миллиард теңгесі немесе 2632 жоба қаржыландырылды. Жобаны іске асыру нәтижесінде 3413 жаңа жұмыс орны ашылады, қосымша 30 миллиард теңгеге өнім өндіріледі. Жобаға қатысушылардың орташа табысы өседі, және де атаулы әлеуметтік көмек алушылар саны азаяды деп күтілуде. Шағын және орта бизнесті дамыту үшін облыста қолайлы климат қалыптасқан, кәсіпкерлік субъектілерінің саны биыл 28 мыңға артып, жалпы 213 мың бірлікті құрап отыр. Жыл басынан бер 1 триллион теңгеден астам өнім шығарылып және қызмет көрсетілді. Кәсіпкерлер 21,3 миллиард теңгеге жеңілдетілген несиемен қамтамасыз етілді.
Келесі жылы несилендіру көлемі 40 миллиард теңгеден асыруды межелеп отырмыз. Шағын және орта бизнесті қажетті инфрақұрылыммен қамтамасыз ету үшін Сауран ауданында 30 гектар аумақта шағын өнеркәсіптік аймақ жобасы іске асырылуда. Жобаға сәйкес алдағы 3 жылда 42 өндірістік ғимаратты салу көзделіп отыр. Қазіргі таңда 11 өндірістік ғимараттың құрылысы жүргізіліп, кәсіпкерлерге жеңілдетілген талаптармен ұсынылатын болады. Өз ісін бастауға ниет білдірген азаматтарға Түркістан кәсіпкерлерге қызмет көрсету орталығы арқылы 20 мыңнан астам қызмет түрлері тегін көрсетілді. Облыс экономикасына тартылған инвестиция көлемі 1,4 есеге артып 751 миллиард теңгеден асты. Тікелей шетелдік инвестициялар көлемі 225,3 миллион ақш долларын құрады. Жалпы құны 3,3 триллион теңгені құрайтын 194 инвестициялық жобалардың пулы қалыптасты. Ағымдағы жылы 51 инвестициялық жобаны іске асыру жоспарланып, жыл басынан 39 жоба іске қосылды. Облыста құрылыс саласы қарқынды дамып келеді. Құрылыс жұмыстарының көлемі 250 миллиард теңгеге жетіп отыр. 784 мың шаршы метр тұрғын үй пайдалануға берілді. Бұған қоса жыл соңына дейін алаңы 199 мың шаршы метрді құрайтын 59 тұрғын үй тапсырылатын болады. Нәтижесінде 3 мыңнан астам отбасы өз баспанасына қол жеткізеді. Сонымен қатар 55 көпқабатты тұрғын үй күрделі жөндеуден өтуде. Өңірде туризм саласын дамыту үшін 3 негізгі бағытты айқындадық. Ол экологиялық туризм бағыты, бірінші табиғи аумақтарда келушілер саны 2 есеге артып отыр. Жалпы табиғи аумақтарда 99 демалыс орны, 62 қонақ үй, 12 шипажай орналасқан 30 туристік маршруттар құрылды. Емдік сауықтыру туризм бағытымен облыста 72 емдік сауықтыру орны жұмыс істейді. 142 мың адамға қызмет көрсетілді. Бұл алдыңғы жылмен салыстырғанда 21%-ға өскен. Ағымдағы жылы қосымша 3 емдеу сауықтыру кешенін пайдалануға беру жоспарлануда. Тарихи танымдық туризм бағыты. Жыл басынан өңірімізге бір күндік келушілер саны 868 мың адамды құрады. Қазіргенде Түркістан қаласына нөмірлік қоры 2,5 мың төсек орындық 58 орналастыру орны жұмыс істейді. Қосымша биылғы жыл 5 қонақ үйдің құрылысы жүргізілуде. Сонымен қатар туристік нысандарды қажетті инфрақұрылыммен қамтамасыз ету мақсатында жалпы құны 34,4 миллиард теңгені құрайтын 10 жоба іске асырылуда. Облыста бала туу деңгейі жоғары, аталған фактор жан басына шаққандағы жиынтық табыстың төмендеуіне және көп балалы отбасылардың әлеуметтік көмекке жүгінуіне себеп болады. Дегенмен жұмыспен қамту шараларының есебінен соңғы 3 жылда кедейлік деңгейі 3,6%-ға төмендеген. Ағымдағы жылы 110 мыңға жуық адамды жұмыспен қамту шараларымен қамтамасыз ету жоспарланса, 10 айда 104,5 мың жаңа жұмыс орны қалыптасты. Мемлекет басшысының 10 мың адамға 100 жаңа жұмыс орнын ашу бастамасы аясында 26 мыңға жуық жұмыс орны ашылды. Өз ісін ашуға ниетті 1688 адам қайтарымсыз грант алды. 583 жасқа 2,5%-мен жеңілдетілген несие ұсынылды. Қабылданған шаралардың нәтижесінде жұмыссыздық деңгейі 5%-ді құрады. Білім беру саласында 2526 ұйым қызмет көрсетеді. 1393 мектепке дейінгі ұйымда 155 мың бала тәрбиеленуде. 2006 жастағы балалардың балабақшамен қамту деңгейі 98,5%-ға жетіп отыр. 1029 мектепте 520 мыңға жуық оқушы білім алып отыр. Шалғайдағы елді мекендерде тұратын оқушыларды тасымалдау үшін арнайы жабдықталған 101 автобус сатып алынды. Президентіміздің тапсырмасына сәйкес 1-4 сыныптағы оқушылар тегін ыстық тамақпен және мемлекеттік мектептердің қауіпсіздігін қамтамасыз ету мәселесі толық жергілікті бюджеттен шешіліп отыр. 46 медициналық ұйымдарда 5,5 мыңнан астам дәрігер және 19 мыңнан астам орта персонал халыққа қызмет көрсетеді. Медициналық жабдықтармен қамту деңгейі 84%-ға жетіп отыр. Жоспар толығымен орындалды, нәтижесінде негізгі ауру жетім көрсеткіші төмендеді. Ағымдағы жылы 14 денсаулық сақтау нысандарының құрылысы аяқталады.
Мемлекет басшысының тапсырмасына сәйкес Сарғаш қаласында перинаталдық орталық мен заманауи медициналық кешен құрылысын жобасы әзірленуде. Келесі жылы құрылысы басталатын болады. Ауылда денсаулық сақтауды жаңғырту ұлттық жобасы аясында ауылдарда 49 жаңа нысан салу жоспарланып отыр. Орталықтандырған ауыз сумен қамтылған елді мекендердің жалпы саны 719-ға жетті. Қамту деңгейі 86.4%-ді құрады. Немесе халық санымен санаған кезде қамту деңгейі 95.6%-ді құрайды. Биыл қосымша 20 елді мекенге жаңадан ауыз су құбыры салынады және де 11 елді мекен тозығы жеткен су жүйелері жаңартылатын болады. Нәтижесінде қамту деңгейі 88.6%-ға жететін болады, немесе халық санымен есептеген кезде 97.6%-ға жетеді. Қалған елді мекендерді алдағы 3 жылда толық қамту жоспарлануда. 465 елді мекенге газ жүргізіліп, қамту деңгейі 56%-ді құрап отыр. Биыл 63 нысан құрылысы аяқталып, қосымша 52 елді мекен табиғи газға қосылу мүмкіндік алып отыр. Нәтижесінде жалпы газбен қамтылған елді мекендер саны 517-ге жетіп, қамту деңгейі 63%-ді құрайды. Немесе халық санымен санаған кезде 78.3%-ді құрайды. Елді мекендердің 98%-ы орталықтандырған электр желісімен қамтылған. 5 жылда облыстың 214 елді мекені сапалы электр қуатымен қамтамасыз етілсе, биыл қосымша 47 елді мекен қосылатын болады. Облыста электр қуатын тапшы жалпы қажеттілік 320 мегаватты құраса, оның 80%-ы сыртқы көздерден тасымалданады. Осы мәселені шешу үшін Самұрық-Қазына қорымен бірлескен қуаттылығы 1000 мегаватты құрайтын бу газ қондырғы станциясын салу жоспарланған. Нысан үшін жер учаскі белгіленіп, құрылыс жұмыстары басталды. Облыста автомобиль жолдарының жалпы ұзындығы 17459 шақырымды құрайды. 5 жылда 6000 шақырымнан астам жол құрылысы жөндеуден өтіп, жергілікті маңызы бар жолдардың нормативтік үлесі 71%-дан 92%-ға дейін жетті. Биыл 2000 шақырымға жуық жолға құрылыс жөндеу жұмыстары жүргізіледі. 2025 жыл нормативтік жолдар үлесі 95%-ға жеткізу жоспарлануда. Ағымдағы жылдың 25 қарашасында Дарбаза Мақтарал темір жол құрылысы басталды. Оны өздеріңізде көрген шығарсыздар. Бұл жоба Қазақстан көлік әлеуетін дамытуға бағытталған. Жобаны іске асыру қолданыстағы Сарғаш-Ташкент учаскесінен жүк ағынын қайта бағдарлауға, Сарғаш станциясы жүктемесін түсіруге және осы бағытта экспорттық жүктерді тасымалдауды ұлғайтуға мүмкіндік беретін болады. Құрметті брифингке қатысушылар, биыл Түркістан облысының құрылғанына 5 жыл толып отыр. Осы уақытта облыстың әлеуметтік экономикалық дамуының жаңа кезеңі қалыптасты деп айтуға болады. Енді кезекте дамудың жаңа сатысына көшіп отырмыз. Баяндамада аталған ауқымды жобалар тың серпілістің алғы шарты болып саналады деп есептеймін. Менің баяндамам аяқталды. Назарларыңызға рахмет. Сұрақтарыңыз болса, мен жауап беруге дайын. Рахмет, Дархан Амангелдіұлы. Құрметті әріптестер, енді біз сұрақ-жауап бөліміне өтеміз. Сұрақ-жауап бөлімі басталмас бұрын регламент ережелеріне естеріңізге сала кетейін. Регламент ережелері бойынша бүгінгі тақырып аясында әрбір журналист екі ғана сұрақ қоя алады. Я хочу напомнить, что мы работаем в прямом эфире. Прошу соблюдать этику прямого эфира и задавать не больше двух вопросов по теме. Бірінші кезекте Хабар 24, Айнұр Қуатқызы. Қазіргі таңда Түркістан облысында жұмыссыз жастардың саны артып бара жатқанын білеміз. Жастарды жұмыспен қамти алмау, біліммен қамти алмау, бұның салдары қандай кері әсерін барын барлығымыз білеміз. Жалпы бұл проблеманы шешу үшін нақты қандай әрекеттер жасап жатырсыздар? Сұрағыңызға рахмет. Жалпы бұл мәселе тек қана Түркістан облысы емес, бүкіл елдерде негізгі өзекті мәселелердің біреуі болып тұр. Мына жастарымызға білім беру және де оларды жұмысқа орналастыру. Біздің Түркістан облысында қазір мына жастардың санын алатын болсақ, 650 мыңға жетіп отыр. 14 пен 35-тің арасында. Ол бірнеше жолмен біз оны шешу барысын алып отырмыз. Бірінші кезекте біз колледждерде грантын көбейттік. Былтырғы жылмен салыстырғанда 4,5 мыңға жуық грантты біз асырып отырмыз.
Енді кезекте біз тиісті комиссия құрып, өзіміздің жергілікті атқарушы органдар және де басқа мемлекеттік органдармен бірлесіп, және де үкіметтік емес ұйымдармен бірлесіп, біздегі NEET санатына жататын жастардың барын анықтауды кірістік. Қазіргі да бізде NEET санатына жататын 50 мыңнан астам жастарымыз бар екен. Оларын арғайсымен үйіне барып, біз тікелей жұмыс жасап отырмыз. Біз қазір оларға мынау жұмыспен қамту бағдарламасы аясында оннан аса бізде көп деген мына жолдарымыз бар. Оның ішінде мынау жастар практикасы деген бар, тағы да басқа қоғамдық жұмыстар бар. Одан бөлек біз гранттар беріп отырмыз, сосын жеңілдетілген несиелерді де ұсынып беріп отырмыз. Қазіргі да солардың есебінен бізде 47 мың жасты біз жұмыспен қамтып отырмыз жылдың басынан бері. Бірақ ол тұрақты жылман жылға оны қайта-қайта жұмыс істейтін тірлік. Одан бөлек біз мен ана алдыңғы брифингте де айтып өткен, бізде қазір мынау Еңбек министрлігімен қосымша сонда орталықтарды да жасаймыз деп отырмыз. Ертеңгі күні ол сыртқа шығып жұмыс істеймін десе, мысалы үшін біздің басқа өңірлерге және де басқа елге барам дейтін болса, сол орталықты дайындап жастарымызды кәсіпке немесе кішкене тілге үйретіп, сосын оларды да ары қарай сондай бір қабілет алуға мүмкіндік беруге. Сонда жұмыстар жалғасуда. Екінші сұрағым бар. Түркістан қаласына ерекше мәртебе беру жөнінде заң жобасын дайындау бойынша бастама болғанын білеміз, иә? Бұл заң жобасы дайындалды ма? Ол қабылданған жағдайда Түркістан қаласы немесе немен ерекшеленеді? Ол бүкіл Түркістан халқы күтіп отырған жоба деп айтуға болады. Өздеріңіз білесіздер, былтыр президентіміз Түркістан облысына жасаған іссапарында осындай Түркістан рухани тарихи сондай орталыққа лайықты және де оған ерекше статусқа лайықты деп ұсыныс берді. Соған сәйкес біз оны жұмыс барысына алып, қазіргі таңда арнайы заң жобасын біз әзірлеп орталыққа ұсындық. Орталық мемлекеттік органдардың қарауында қазір көбісін біз келісім алдық. Осы жақын араларда біз оны үкіметтің келісімімен ары қарай парламентке өткізетін боламыз. Жалпы бұл деген өздеріңіз білесіздер, ең көне қалалардың біреуі Түркістан. Біз сол жерде мынау ЮНЕСКО-ның тізіміне кіретін сондай бір Қожа Ахмет Ясауидің кесенесі бар. Біз оның барын сақтап келесі ұрпаққа жеткізу керек. Сол себептен де мынау ерекше статус берілуі, ол деген бірінші кезекте кішкене былайша айтқанда гипс береді. Біз өзіміз сол жерде дер кезінде әртүрлі бір шығып отырған мәселелерге өзіміз соған шешім қабылдап тиісті шараларды жүргізуге мүмкіншілік береді. Екіншіден, бұл дегеніміз рухани және мәдени дамуына серпін береді деген сеніміміз. Сосын бағанағы кесенен айналасындағы ретті құрылыстарын реттеу керек және де мына Түркістан қаласын өзін бір стилі болу керек. Соған сәйкес мына Түркістан қаласында құрылысқа байланысты кеңес құрылатын болады және де бір 65-ке жуық Түркістан қаласы мен мәслихатына құзыр берілетін болады. Ол былайша айтқанда абаттандырудан бастап күтіп ұстау және де қазір таңда қалай болып жатыр? Мысалы үшін жеке меншіктің жері болатын болса, сол кесенен жанында. Ол бізбен келіспейді, өзі жобасын жасайды да құрылысын сала береді. Ауыл жерде біздің көптеген требованиялар бар, ЮНЕСКО требованиясы бар, тағы да басқа требованиялар. Соның бәрін ертең күні біз бір стильде, бір осындай дизайн код деп айтамыз, сол сияқты талаптар қойылатын болады. Рахмет. Хабар 24. Гүлнар Ерманова бар ма? Почти 80% населенных пунктов, почти 80% населения, да, проживает в селах в Туркестанской области. И как раз-таки там большинство медицинских объектов изношены и наблюдается дефицит врачей. Вот как планируется решать эту проблему? Спасибо за вопрос. Это один из актуальнейших вопросов Туркестанской области. Каждый раз, когда я встречаюсь с населением, в каждом, можно сказать, населенном пункте мне задают такой же вопрос. Это изношенность медицинских учреждений, объектов, потребность, потому что у нас демографический рост есть, рост населения. И сол себептен де қазіргі да біз былай есептеп шықтық, талдау жасап 122 елді мекенде тозығы жеткен және де сонда медициналық нысан жетіспейтін елді мекендер бар екен. Оның біз қазір мынау
Ауылдық жерлерде медициналық жүйесін жаңғырту бағдарламасы бойынша, біздің денсаулық министрлігінің бағдарламасы бойынша 49 нысан құрылысын жасаймыз деп жоспарлап отырмыз. Сол бізде 2024-2025 жылдары іске асатын болады. Ол жерде фельдшерлік пункт және де врачебная амбулатория дейміз, және медицинский пункт. Солар 49 салынатын болады. Қалған 73-ін біз 25-27 жылға жоспар құрып, сол кезде аяқтаймыз деп отырмыз. Ауыл жерлердегі медициналық нысандар бойынша ол. В 2020 году в Туркестане начали строить многопрофильную больницу на 570 коек, однако возводится она очень медленными темпами, говорят жители. Вот когда планируется все-таки ввести в эксплуатацию долгожданный жителями объект? Этот вопрос тоже один из актуальных вопросов, потому что, вы знаете, 5 лет назад областной центр был создан в городе Туркестан. Понятно, там надо создавать инфраструктуру, в том числе и медицинскую инфраструктуру. В 2020 году было принято решение о строительстве многопрофильной больницы на 570 мест. Проект реализуется на основе государственно-частного партнерства. Недавно мы посещали вместе с премьер-министром Алихан Асхановичем. Там мы встречались с партнерами частными. Они уже строительство начали продолжать. И в конце следующего года они обещали сдать этот объект. Проект прошел государственную экспертизу. Сейчас ожидается подписание договора между частным партнером и Министерством здравоохранения. После подписания работа будет активнее начинаться. Есть еще другие потребности. У нас потребность есть по строительству детской больницы. У нас детская больница, там областные центральные больницы, они все до сих пор остаются в городе Шымкент, но до сих пор они оказывают услуги населению Туркестанской области. Но, тем не менее, сейчас у нас уже принято решение о строительстве детской больницы. Проектно-сметная документация уже разработана, и мы сейчас подаем заявку в республиканский бюджет на начало строительства. Также у нас есть договоренность с арабскими фондами по строительству перинатального центра в городе Туркестан. Решение есть, проект есть, 20 миллионов долларов уже в скором времени, наверное, в следующем году уже строительство начнется. Есть потребность у нас, как я уже в своем докладе озвучил, в южных районах Туркестанской области, это ниже города Шымкент, там проживает порядка миллиона населения. По поручению президента Касым-Жомарт Кемелевича, там проектируется многопрофильная больница с перинатальным центром. И в следующем году мы, наверное, уже закончим проектно-сметную документацию, подадим заявку на финансирование, и я думаю, уже строительство начнется. Вот такие вот потребности есть, уже они все взяты в работу. А многопрофильная больница, когда теперь срок планируется конкретно? Многопрофильная больница, как я уже сказал, они обещали сдать этот объект до конца 2024 года. Сейчас объем строительства где-то составляет порядка 40%. Спасибо. Казахстан ұлттық арнасы, Жандос Темірғалиев, Барман. Қайырлы күн. Өңірде ауыз су мәселесі өзекті. Мәселен, Келес ауданындағы Алпамыс Батыр ауылдарында ауыз суға миллиардқа жуық қаражат бөлінген, яғни 894 миллион теңге. Қазір құрылыс жұмыстары жүргізілмеген, су шықпай қалып жатыр дейді. Өйткені судың қоры дұрыс зерттелмеген, бұл елді мекен енді қалай ауыз сумен қамтылады? Сұрағыңызға рахмет. Негізгі бір өзекті мәселелердің біреуі бізде ауыз сумен қамтамасыз ету және де ағын су. Себебі ол тікелей денсаулығына байланысты. Қазір бізде Түркістан облысында 833 елді мекен болатын болса, соның 113-інде ауыз сумен қамтамасыз етілмеген. Біз олардың бәрін жоспарға сәйкес жоспарлап, оны жұмыс барысына алып отырмыз. Оны шешу жолы 62 елді мекенде бізде орталықтандырылған бандегі жер асты суынан қамтамасыз етеміз, және де ішкі елді мекен жүйелерін жеткізіп, халыққа су береміз. Бірақ бізде қалған 52 елді мекенде оған блок модульді кешенді орнатамыз. Сонымен біз 113 елді мекенді 100% қамтамасыз ететін боламыз. Ол бір шешім. Екінші шешім, біз мен мынау халықпен кездескен кезде көп жерлерде
Маған берген мәлімет бойынша бағана сумен қамтамасыз етілген, а бірақ сол жерде тұрғындар бізге су тапшы болып жатыр дейді. Қазір биылдың өзінде былтыр бірнеше жылдан бір соңғы жылдар біз байқап отырмыз, жер асты суы төмендеп кетіп жатыр. Бізде Түркістан қаласының өзінде де бұрын біз ұңғыма қазып 50-60 метрден суды алатын болсақ, қазір 300 метрге дейін төмендеп кетті. Бағана сіз айтып отырған Алпамыс Батыр елді мекенде, ол мен өзім ауылым ғой, Келес ауданында. Ол жерде біз скрининг жасап, тура сондай проблемасы бар, мынау ұңғыма қазған, мына жобалық сметалық құжаттама жасалынады. Сол зерттеуге сәйкес, мысалы үшін, 100 метрде жер асты суы бар, содан ұңғыма қаз сол деңгейде алуға болады дейді. А бірақ құрылыс барысының кезінде, пока біз мына жобалық сметалық құжаттамасын жасаймыз, құрылысын жасаймыз, сосын оны жасаған кезде жер асты суы кей бір жерлерде төмендеп кетіп отыр. Сондай бір мәселе болуы мүмкін, бірақ біз, мен сіздерге гарантия бере аламын, бастаған жұмыстардың бәрін ауыз су мәселесі бойынша оны біз тапсыруға, аяқтауға тиіспіз. Ең үлкен проблема бізде 25-26 елді мекенге жоқ, ол Сарыағаш пен Келес аудандарында бізде ауыз су тапшы. 894 миллион теңге ақша қазір былайша айтқанда желге жүріп тұр ғой, оның сұрауы бола ма? Мердігер қайтадан тартыла ма немесе? Міндетті түрде сұрауы болады. Оны 864 миллион теңге дейсіз ба, ол ана жүйелеріне кеткен шығар. А бірақ сол ұңғымасы, оны ары қарай жұмысы жасалынады. Біз оның барын зерттеп, және де керек болса, сізге жазбаша түрде мен беруге дайынмын. Екінші сұрақ, туристер тарту мақсатында Түркістанда салынған жағалау туралы сұрағым келіп тұр. 9 миллиард теңге бюджет ақшасы бөлінген екен. Оның жаңағы қосымша тоған салынған екен, 1,8 миллиард теңгеге суға түсуге арналған. Енді ол жағалаудың жағдайы қазір адам шошырлық дейді, қараусыз қалған, жаңа тоғандары кеуіп қалған деген сияқты. Бұл мәселеден хабардарсыз ба? Бұл мәселені білем, мен өзім былтыр басына барып көргем. Өйткені ол бірнеше кезеңнен тұрады, оның құрылысы. Бірінші, екінші кезең бастағанда, соңына дейін қаржыландыру жоқ. Ол жерде, ол соңына дейін бітпеген нысан. Оның негізгі екі функциясы бар. Бірінші, ол мына көктемде су тасқын кезінде жоғарыдан Қаратаудың етегінен келген суларды ұстап қалу. Өйткені оны ол болмаса, ары қарай Түркістанға кетіп қалады. Соны ұстап қалу 2,5 миллион текше метрді құрайды шаға сол су қоймасын. Және де екінші функциясы жаздыгүні соны тазалап, ары қарай сол жерде жергілікті тұрғындарға былайша айтқанда шомылатын жер орнын ұйымдастыру. Бірақ мен басына барған кезде оны шешім қабылдадым. Біріншіден бізде қаржы тапшы болды, одан кейін оны жалғастырудан кішкене бас тарттым. Өйткені бағана кемшіліктерді көріп, сол мердігерге біз оған бағана кемшіліктерін жою бойынша ұсыныс бердік. Егер де олар бермейтін болса, біз оған ертеңгі сотқа береміз, олардың үстінен шара көреміз. Функциясы жағалау, иә? Әкім ретінде қалай ойлайсыз, 9 миллиард теңге ақша бюджеттен оған көп емес пе бір жағалауға? Енді ол мемлекеттік экспертизадан өткен ғой. Мен ол жағынан былайша айтқанда эксперт болмағаннан кейін оған мен сізге жауап бере алмаймын, өйткені әрбір былайша айтқанда служба өз қызметін атқару керек қой. Бірақ мен сіздерге айтайын, ол жоба бойынша біз тексеру жұмыстарын жүргіземіз, оны тиісті құзырлы орындарға жібереміз. Рахмет Жандос, Тамара Валь, Влайс Кезет. Құрметті әріптестер, сіздерде кезектің тізімі бар. Микрофонға жақындап тұра берсеңіздер. Жақындаған кезде кезектеріңіз. Добрый день. Скажите, пожалуйста, в 2020 году был построен в регионе музей Хаджи Ахмеда Йассави. Стоимость проекта, да, 3,3 миллиарда тенге, но он до сих пор не введен в эксплуатацию. Есть информация, что в ходе строительства этого объекта допущено много нарушений. Скажите, почему музей не сдан в эксплуатацию? Куда потратили деньги и откуда взялось столько нарушений? Спасибо за вопрос. Объект был сдан в 2020 году. Строительство велось фондом Самрук-Казна. И далее она была безвозмездно передана акимату города Туркестан. Но когда ее сдавали, когда принимали в эксплуатацию, она была сдана без внутренней отделки. И в связи с чем акиматом города было запланировано средства на оформление внутренности этого музея, можно сказать.
Но на сегодняшний день объект еще не сдан. Я сам тоже посещал этот объект. Но не знаю, у меня концепция немножко, я, может быть, недопонимаю, но я хочу все-таки разобраться с этим вопросом. И сейчас проводятся проверочные мероприятия. Я хочу дождаться все-таки сначала вопроса по обоснованности затрата этого объекта, и после этого уже будем принимать решение. Такой же вопрос у нас стоит по другим объектам. Уже в СМИ и в социальных сетях вы, наверное, видели там по берегоукреплению там Семи озер, простонародье у нас называют Шошкаколь, по нему, потом по там, электрокарам, потом по визит-центру, потом по банному комплексу, по там дому бракосочетания, я могу сразу сказать, по всем этим проблемам, где вот озвучили в СМИ или в социальных сетях как проблемный объект, мы будем организовывать проверочные мероприятия, либо следственные мероприятия. Проверочные это Акимат будет проводить или вы будете привлекать следственные органы? Материалы передаются в правоохранительные органы. Они назначают, привлекают внутренний аудит, службу внутреннего аудита. Они в первую очередь проверяют обоснованность затрат на эти объекты. Когда это будет сделано? Это уже начинается, уже делается. То есть, получается, вы сейчас приостановили работы, вы сами приостановили работы, чтобы провести проверки? Потому что деньги были выделены, договор, да? Договор заключен до конца 31 декабря 2023 года. Если я скажу, что я остановил, это будет неправильно. Но пока мы не выясним все обстоятельства, я не буду принимать этот объект. Но и пока вы не выясните, сейчас еще одно уточнение, пока вы не выясните все обстоятельства, деньги туда выделяться не будет? Нет. И работы вестись пока не... Деньги уже там выделены, объект сдан же он, в 2020 году. Там вопрос стоит сейчас лишь в внутреннем оформлении этого объекта. И вот вы уже затронули визит-центр, да, то есть Туркестан является одним из главных туристических мест, и вот почему визит-центр тоже не заработал? Тоже причина в этом? Визит-центр в 2021 году был передан доверительное управление частной компании. Ну, я думаю, на то время было такое принято решение, наверное, все-таки новые здания, и, может быть, там не хотели тратить из бюджета на содержание этого комплекса. Но, тем не менее, такое было принято решение. Сейчас, после того, как мы убедились, что она недостаточной форме работает, функционирует, этот центр было принято решение в начале этого года о отмене, о расторжении контракта с этой частной компанией. И мы даже выходили в судебные органы, и там подписали мировое соглашение, и мы забрали сейчас. Она находится на балансе местной власти. Когда он заработает? Чего? Когда он нормально заработает, да, и он, сколько денег на его эксплуатацию нужно будет из бюджета? Он заработает, сейчас принято решение о передаче в республиканскую собственность этого объекта Министерства культуры и информации. А вы можете сказать, сколько денег потребуется из бюджета тогда на его содержание, ну раз уж вы его забираете сейчас? Я не могу сказать, я не знаю, там коммунальные услуги на содержание, может быть, еще каких-то текущих там расходов, может быть. Когда он заработает? Заработает после того, как мы передадим республиканскую собственность. Там будет открываться музей Ходжа Ахмета Ясови. Хотя бы примерные сроки? Примерно, процедурно я не могу сказать, но если хотите, я письменно отвечу, прям по датам. Просто сколько длятся примерно процедуры? Это месяц, процедуры, два, три, полгода? Процедуры мы уже написали письмо о передаче в республиканскую собственность, мы ждем от них ответа, и после этого уже через Комитет государственного имущества, Министерство финансов будут процедуры передачи с местной собственности в республиканскую собственность. Хорошо, спросим у главы Минфина. Спасибо. ТДК 42 Селим Әбілдинова бар ма? Осы жерде тұрмын. Қайырлы күн, қош келдіңіз Астанаға. Әкім Мырза, осы менің де сұрағым Қожа Ахмет Ясауи кесенесіне қатысты. Депутат Толықбай үкіметке сауал жолдағанда кесенедегі реставрация жүргізу жұмыстары жаңағы жүргізіп жатыр, бірақ ешбір ғылыми зерделеу жұмысы жүргізілмей жүргізіп жатыр. Яғни бұған бөлінген қаражат далаға кетті деген сауал жолдаған үкіметке. Үкіметтен келген жауапта
жанағы Ясауи кесенесіне дегі жөндеу жұмыстарын ең алдымен ғылыми зерделеуге 317 миллион теңге бюджеттен бөлінді деген жауап келген. Осы қаражат сіздерге жетті ме, жетсе қалай жұмсалып жатыр, қаншасы жұмсалды? Сұрағыңызға рахмет. Алдыңғы брифингте де осы мәселе бойынша мен сұраған болатын. Ол қаржы бізге түспейді. Ол былай жергілікті бюджетке келіп, сосын әкімшік арқылы іске асырылмайды. Ол қаржы мәдениет және ақпарат министрлігімен өзіне бағынысты мемлекеттік мекемелер бар, солар арқылы іске асырылады. Мынау Қожа Ахмет Ясауидің кесенесі ол республикалық меншігінде деп айтсақ болады, солардың қарауында. Сол себептен де бағана 317 миллион теңге қаржы бөлініп, оған арнайы датчиктер алынып, қазіргі да сол ылғалдылығын, температураның өзгеруі туралы орнатылды және де мониторинг группа жасалынып, соны бақылап отыр. Одан бөлек мен білуімше сол жердегі реставрация деген мекеме ғой. Солар Ресей, Өзбекстан, Ираннан тиісті мамандарды шақырып, сол жердегі арғыра жұмыстарын жалғасып отыр. Ол жұмыс бір жыл жалғасатын болады. Өйткені 4 маусымды біз зерттеу керек. Оған өзінің эксперттер бар, солар арқылы министрлік тарапынан жұмыстар жүргізіліп жатыр. Мынау жазды күні өздеріңіз білесіздер, бізге Одри Азуле деген ЮНЕСКО-ның генеральный директоры келіп кетті. Сол жерде мынау кесенеге бойынша мәселе көтерілген болатын, жағдайы бойынша және де соның айналасындағы құрылыстар мәселесі бойынша көтерілген болатын. Соны комитетке шығарамыз деп сондай ұсыныс берген. Өзі келіп көргеннен кейін мынау Сауд Арабия мемлекетінде білесіз 45-ші сондай сессиясы өтті. Сол сессияда қазіргі ондай қауіп жоқ деп оны күн тақырыбынан алып тастады. Келесі сұрағым орыс редакциясынан болғаннан кейін рұқсат болса орысша оқып берейін. Почему Акимат на протяжении 3,5 лет незаконно владеет земельным участком, который право собственности принадлежит Сыздыковой Маншук, видимо, это местный кәсіпкер, да? И неэффективно осваиваются бюджетные средства на его благоустройство порядка 700 миллион тенге. Как получилось, что центр ремесленников мастеров Туркестана, построенный на госденьги, расположенный на Арбате, перешел в собственность частному лицу? А мастера остались на улице, также там построили как бы ресторан, два ресторана, но чиновники для своих ресторанов снесли имущество, построили себе парковку. Бұл рас па? Орысша жауап берсеңіз. Ол бағана Сыздықова деген азаматша мен жеке қабылдауымда болды. Жұбаймен бірге қателеспесем. Ол жерде осы мәселен барын көтеріп маған айтқан. Ол жерде маған берген мәліметке сәйкес, 2020 жыл оны бағалау жұмыстары жүргізілгенде 2021 жыл төлеген. Сол кезде әкімшік төлеген кезде ол сенім хатпен бір басқа азаматтың атында болған. Сосын ол азаматты юстиция несінде қызметінде тексерген кезде соның атында тіркелген, оны ешқандай былайша айтқанда абірменене деген болмаған дейді. Маған берген мәлімет бойынша. Бірақ ары қарай оны құзырлы органдарда дәлелдеп жатады. Одан кейін соған сәйкес 200 миллионнан астам қаржы бағана сенімхатпен келген, соны бағалағаннан кейін соның шотына ақшаны аударған. Аударып болғаннан кейін біраз уақыт өткеннен кейін бағана Сыздықова деген азаматтар келіп, бұл біздің жер, бұл жалған бізді сатты дейді. Сосын маған полициядан берген мәліметіне сәйкес, сол кезде біз іс қозғап қараған кезде бағанағы сенім хатпен сатқан азамат 50 миллион теңгесін бағанағы Сыздықова ақшаға берген дейді. Енді оның бәрін анықтап жатады. Сосын ол енді үкіметтен бір рет төленіп қойған ол нысанға. Оның енді мемлекет мұқтаж ретінде алынған. Мынау генеральный планға сәйкес ол жерде автотұрақ сондай болып белгіленген. Сол кезде сондай қажеттілік болған шығар, келген туристердің былайша айтқанда кесенеге баратын, тағы басқа объектілерге баратын жерде мынандай тұрақтар жоқ, автотұрақтар. Сонда шешім қабылданған, бірақ енді мен жоспарым қандай? Мен екінші рет қайтадан ақша бөле алмаймын бюджеттен. Өйткені мен бірінші кезекте төленген 200 миллионнан астам төленіп қойған ақшаны қайтару керекпін. Екіншіден мен араларында не болып жатқан, оған құзырлы органдарға тағы да
тағы бір рет тексеріңіздер. Прокуратура бар, департамент полиция бар. Оның бәрін тағы да тексеріп, анықтағаннан кейін мен содан кейін шешім қабылдаймын. Өйткені оға дейін мен қазір осылай келді екен деп мен бас тартсам, ол мен бас тарта алмаймын. Ол өйткені біздің балансқа алынып қойған ақша кеткен. Ол мына әкиматтың балансында тұрған жер қазіртен де. Яғни жаңағы ресторан сол жердегі жергілікті шенеуніктердің рестораны деген ақпарат. Ресторан деген мен бірінші рет естіп отырмын жергілікті шенеуніктердің ресторан дегенді. Ол жерде қол өнершілерінің орталығы болған. Маған берген мәліметке сәйкес сол 2020-2021 жылдары бағанағы көптеген құрылыстар салынғаннан кейін көптеген туристер, келушілер келген. Сол кезде мына караван сарай әлі тапсырмаған көптеген ресторан және тамақтанатын орын болмады дейді. Сол жерде қол өнершілер мектебі орналасқанды, соны ресторан берейік деп, жеке меншік басқаруға, бірақ жекешелендіру құқысыз берілген. Олар ол жерде ремонт ұстайды, күтіп ұстайды, бағанағыдай тамақтандыратын орындарды ашу сондай міндеттелген жеке меншіктерге. Бірақ біз оны қарағаннан кейін көрдік, енді мен білесіздер, мына Өзбекстан елінде де жұмыс істедім, ол жерде ремесліктерді қолдау жақсы қолға алған, сол себептен де мен де соны қарап, ар жағында, караван сарайдың ар жағында біз қазір спонсорлардың есебінен қол өнершілер орталығын құрылысын бастап кеттік. Енді кезекте бағана қол өнершілер мектебінде қол өнершілерді сол жаққа көшіріп, ол бұдан да жақсы орын болады. Рахмет. Информбюро, Айдана Сисебек с нами на прямой связи. Айдана, добрый день, мы вас слушаем. Добрый день. В некоторых регионах реализуется пилотный проект «Аул Аманаты». Оправдал ли он ожидания? Вам не кажется, что этот проект еще больше погрузит людей в долги? Ведь многие и так сидят на кредитах. Сұрағыңызға рахмет. Аул Аманаты, я озвучил результаты этого проекта в своем докладе. Жалпы былай Аул Аманатын айтатын болсақ, бізде ол өте керек бағдарлама деп есептеймін, себебі мынау бағана айтып отыр ғой, көптеген несиелерді алып отыр біздің тұрғындарымыз, олсыз да бізде несиеге кіріп кеткен деген, қарызға кіріп кеткен деген сияқты. Бізде беріп отырған ауыл аманаты бағдарлама бойынша 64 ауылдық округті алдық. Бірінші кезекте ол ауылда тұрғындар өз кәсібін ашу. Мысал үшін мал алам дейді, сол малды бордақлайды, немесе сүт бағытында алады. Ол ешқандай да ұтылады деген ондай мен келіспеймін, себебі ол тұрғындарға жақсы мүмкіншілік береді. Бағанағы айтып отырғандай 1,5 есеге табыстарын арттырады. 30 миллиардқа жуық біз одан өнім өндіреміз деп жоспарлап отырмыз. Және де сол жердегі ауылдағы тұрғындардың әл-ауқатын арттырады деген сонда үміттеміз. Әрине енді қандай да бір істі бастаған кезде ол жерде тәуекел болады. Қандай мысал үшін мың адам алатын болса, мыңнан біреу бір сондай тәуекелге барып, басқа жаққа жұмсап қоюы мүмкін, немесе дұрыс оны пайдаланбауы мүмкін. Бірақ егер де біз ондайдан қорқып отыра берсек, ертеңгі күн ешқандай жұмыс басталмайды. Сол себептен бізде қазір ауылдың тұрғындары мен қаланың тұрғындарының табыстарының айырмашылығы өте жоғары. Сондықтан ауыл жердегі тұрғындарға өзі үйренген кәсібі мал шаруашылығы, өсімдік шаруашылығы, тауық шаруашылығы, балық шаруашылығы, кооперативтерді жабдықтауға және де біз басқа да алтыншы бағытты беріп отырмыз. Егер де өз кәсібін ашам десе, сол жерде бағанағы парикмахерский бар, немесе тағы да басқа бүйім шығарам десе, солардың бәрін жасап табысын арттыруға мүмкіншілік беріп отыр. Ваш второй вопрос, Айдана. В этом году некоторые фермеры Туркестанской области не смогли реализовать свой урожай, потому что на рынке много овощей из соседних стран, и у них цена также доступная. А если мы будем продавать местный урожай дешевле, затраты не будут оправданы. Это говорят фермеры. В то же время в этом году фермеры понесли убытки из-за нехватки угля. У людей попросту встал бизнес из-за того, что нечем топить теплицы. Почему государство не поддерживает фермеров? Ведь ваша область только и держится на них. Спасибо за вопрос. Я уже частично озвучил в своем докладе касательно решения этого вопроса. Жалпы бізде бағанаға айтқандай, биыл 1640 гектарға жуық жылыжайларды құрдық. Қазір соған жетіп отыр. Келешекте біз алдағы уақыттарда 2-3-4 жылда 500 гектарды тағы да қосымша береміз деп отырмыз.
Bana siz айтқандай урожайын сата алмай қалды деп тағы басқа мәселелер бойынша оған мен толық келісе алмаймын. Өйткені әр бір фермер өз өнімін өндіріп, ол жақсы жағдай бар және сатып отыр деп айтуға да болады. Олардың мен бірнеше рет кездескен бағана теплішіктер мен олар негізгі көтеріп отырған мәселесі, мынау басқа елдерден атын атамай қойын, қай елден, басқа елдерден агурцы, помидорлар кіріп, біздің бағаны төмендетіп сабатыр дейді. Сол айтулары болған, бірақ ол бойынша да жұмыс барысына алып жұмыс істеді. Ал бағана көмір мәселесі бойынша былтыр білесіздер, ауан күрт өзгеруіне байланысты температура бір мезетте төмендеп кетті. Ол жерде барлық жоғы шығынға ұшыраған біздің облыста 3 гектар ғана. 3-те 3 гектар ғана. Ал қалған 11 гектары өндірістік бағанағы жылыжайлар, олардың ешқандай мына суыққа қатысы жоқ, олардың өздерін жағатын пешін сол дұрыс орнастырмаған, дұрыс соның құрылысын жүргізбеген есебінен болып отыр. Сол себептен, ал қалған жалпы 43 гектар болса, қалған 33 гектарға жуығы ол жерде жылыжайларда ешнәрсе егілмеген еді. Сол себептен біз сол мәселелердің бәрін көтеріп, бізде мынау Серік Махашұлы Жұмангарин шақырып, мына ауыл шаруашылық министрлігімен бірлесіп, сол жылыжайлардың кооперативін құрып, сол кооперативтің басшыларымен жылыжайлардың бәрімен кездесіп, иелерімен сол жерде жиын өткізіп, бүкіл мәселесін тыңдап, бірінші кезекте бағана көмір мәселесін біз олармен тікелей Шұбаркөл көмір разрезі бар, солармен келісімшартқа отырғыздық. Алдын олар тек қана мынау көмір тупиктерінен сатып алып отыратын болған. Ол көмірлер халыққа бағытталған көмір. Сол себептен олар сол жерден алған, ал суып кеткен кезде сол көмір не ары жетпей қалып, не бері жетпей қалып, сондай мәселе болған болатын. Қазіргі да көмір мәселесін біз тікелей кооператив құрып, кооперативті сол Қарағанды облысындағы Шұбаркөл угольный разрезбен тікелей келісімшартқа отырғызды. Ол мәселе шешіліп отыр. Енді кезекте бағана сіз айтып отырсыз, мемлекет жағынан қолдау болмай ма деп. Мемлекет жағынан бұл мәселені де көтердік. 2018-ге дейін қателеспесем, субсидия жылыжайларға берілетін, осы мәселені біз қайтадан көтеріп, бірақ бұл жерде тағы да бір қиыншылық туындады фермерлерге, себебі стандартқа сәйкес төленеді. Стандартқа сәйкес бізде мынау өндірістік жылыжайлар деп айтамыз, олар жобалық сметалық құжаттамасы бар, барлық стандартқа сәйкес, оның мынандай дневное освещение дейді облысында бар, бәрімен қамтамасыз етілген, солар ғана алуға мүмкіншілігі болып отырды. Оны ескере отырып, және де 90% бізде фермерлік жылыжайлар болғаннан кейін біз келістік, сол жерде кооперативті құрып, және жылыжайдың иелерімен біз стандартты бекітеміз. Ауыл шаруашылық министрлігімен бірге екі стандарт болады. Нелерді жылыжайларды, біреу фермерске, екіншісі бағанағы өндірістік жылыжайларға. Соны бекітіп, қазір барлық біздегі мынау жылыжайлардың иелері сол стандартқа сәйкестендіріп отыр. Себебі олар бағанағы сыммен, әртүрлі жағдаймен есігін алдына құрастырып алғанда, ол ертең қарды да көтере алмай, жаңбыр жауса да құлап қалуы мүмкін. Сол себептен сол стандартты бекіттік. Қазір ол бірнеше мекемелермен стандартын бекіту бойынша жұмыстарын жүргізіп жатыр. Келешекте қазір біз өзіммен жергілікті бюджеттен қаржы бөліп, сол жылыжайларға субсидия бөлуін біз шешім қабылдадық. Субсидия 20%-ға жуығы бір гектарға 20%-дан ненің шығынын, отын біз өтіп беретін боламыз. Ал орта есеппен мынау фермерлік нелерге, жылыжайларға 4-8 миллион теңге гектарында, ал мынау өндірістік жылыжайларға 8 миллион теңгеден астам. Спасибо, Айдана. Кезекте бас ньюс Санат Тоқтаров. Пожалуйста. Так, менде екі сұрақ. Жақында ғана депутаттар Түркістан облысындағы 121 мектептің қирағы қалып тұрған жайлы мәселе көтерген еді. Расында да осы мәселе өзекті. Осы күрделі жөндеуге қанша қаражат бөлінеді және де қашан басталады ол жұмыстар? Сұрағыңызға рахмет. Жалпы бізде білім саласы бір өзекті мәселелердің біреуі. Себебі бағана өздеріңізге баяндамамда да айтып өттім ғой, біздің облыста 1029
мектебіміз бар. Әрбір еліміздің 7-ші мектебі біздің Түркістан облысында орналасқан. Және де ол жеткіліксіз. Әрбір 7-ші бала біздің Түркістан облысында дүниеге келеді. Кешеде 20 миллионшы бала да біздің Түркістан облысында дүниеге келді. Сол себептен бізде мынау білім саласы әсіресе мынау мектепте бұл сол бағана күрделі мәселелердің барлығы бізде өзекті мәселе болып келеді. Енді мынау күрделі жұмыстарын айтатын болсақ, біз оны өзіміз анықтап отырмыз. Жалпы бізге 300 мектепке жуық жөндеуді жүргізу керек. Қазір бірінші кезекте жасайтын бағана 121 мектепті анықтап отырмыз. Оның біз түсінеміз 121 мектепті күрделі жөндеуін жүргізуге бізде 80 миллиардтан астам қаржы керек екен. Сол себептен біз кезең-кезеңмен оны іске асырамыз деп жоспарлап отырмыз. Қазіргі таңда жергілікті бюджеттен 400 миллионға жуық қаржы бөліп, 300 миллион астам ба, 400 миллионға жуық ба қаржы бөлдік. 51 мектептің жобалық сметалық құжаттамасын әзірлеп, мемлекеттік экспертизасын алып отырмыз. Оның құны 30 миллиардтан астам болып отыр. 39 миллиардқа жуық оның құрылысын. Оны енді кезекте біз мынау республикалық бюджетті қалыптастырған кезде өтінімді беріп, біз республикадан сұраймыз. Ваш второй вопрос. Санат, пожалуйста. Тоже мектептер жайлы сұрақ. Түркістан облысында мектеп тапшылығы жыл сайын қозғалып жатыр. Осы апатты үш ауысымды білім ұяларын әлі күнге дейін жойылмайды екен. Осы мәселе жайлы мектеп жобасымен шешіле ме? Сұрағыңызға рахмет. Бұл бағана айтқанмен байланысты ғой. 1029 мектебіміз бар. Оның ішінде 1930 жылдар соғылған мектептеріміз де бар. Әрине, және де демографияның өсімі бар. Өсімі жоғары. Биыл мысал үшін бірінші сыныпқа бізде 54 мыңға жуық бала келген болса, 11-ші сыныпты аяқтағандардың саны 24 мың. Былайша айтқанда, екі есеге көп бізде бірінші сыныпқа келіп отыр балаларымыз. Енді кезекте бізде қарап отырған және анықтағанымызға сәйкес 4 апатты, 5-3 ауысымды мектебіміз бар. Және де 11-ға жуық 3 ауысымға ауысуы мүмкін деген сондай мектептерімізді анықтап отырмыз. Жалпыға айтқанда бағана 11 плюс 5 және де 4. Сол 20 мектептердің мәселесін шешу және де алдағы уақытта да бізде кейбір елді мекендерді қарап отырмыз. Сол жерге көп деген басқа ауылдардан көшіп келіп жатқан жағдайлар да бар. Ол жерде ертең келешекте тағы да тапшы болуы мүмкін. Оған шешудің бірнеше жолы бар. Бірінші, біз өзіміздің жергілікті және республикалық бюджеттен жобалық сметалық құжаттамаларды әзірлеп қаржыландыруға алғанбыз. Қазіргі таңда 34 мектептің құрылысы жүргізілуде. 6-ауын тапсырдық, бір 20-сына жуығы, қалған 14-ті біз жылдың соңына дейін тапсырамыз. Жалпы биыл 20 мектептің құрылысын аяқтаймыз. Қалған ендігі жылға өтпелі. Екінші жолы бізде мынау қазақ халқына қоры арқылы мынау білім инфрақұрылымын дамыту қоры қабылданған, жасақталған сол қоры арқылы біз биыл 9 мектептің құрылысын, бағанағы 20 мектеп деп отырмыз, 34 мектеп. Соның 9-ын біз сол фондтан алып құрылысын жалғастырып отырмыз. Жалпы 17 мектептің құрылысы тоқтап қалған болатын, мен келген кезде соның қаржы тапшы болғаннан кейін біз бағана қордан алдық, біраздан республикадан және де біраздан біз өзіміз жергілікті бюджеттен шешіп отырмыз. Жалпы қазір мәселе шешілмеген деген мектеп жоқ. Және бір шешім жолы бағана біздің өздеріңіз білесіздер, президентіміздің тапсырмасына сәйкес мына пилоттық жоба іске асырылуда. Біздің облыс бойынша 63 жайлы мектептің құрылысы жоспарланып отыр. Қазіргі таңда биыл 29 мектептің Самұрық Констракшн арқылы конкурсы өтіп, қазір құрылысқа дайындық жұмыстары басталды. Келесі жылы біз сол 29 мектепті жылдың соңына дейін аяқтаймыз, соны іске қосамыз деп отырмыз. Одан кейін қалғаны 25-ші жылы аяқталатын болады. Сол және де оның шешетін мәселесі бізде жолдары белсенді мынау кәсіпкерлерді атсалысып отыр. Биылғы жылдың өзінде де бізде негізінде мынау Түркістан, Сайрам, Сарағаш сондай тығыз халық орналасқан елді мекендерде 17 жекеменшік мектептердің құрылысы салынып жатыр.
Мен сол жеке меншик мектеп бар, хор бар, өзүмсүн жергилик республикалык бюджет бар жана жайыл мектеп бар. Солордун эсебинен биз баягы проблеманын барын чечебиз. Бирок бул өмүр го энди. Бүгүн болмаса тагы бир 2-3 жылдан кийин тагы да апаттуу мектептер пайда болуу мүмкүн, ар түрлүү жагдай болуу мүмкүн. А сол мектептерге мугалимдер жетеби салынган соң? Ол мектептерге мугалимдер жетеди. Оган өзүмүздүн көз карашыбыз бар. Оган сайкес мына билим башкармасы жана да менин орун басарым жумуш жасап отур. Биринчи кезекте мына жайыл мектеп деген кезде менде да сурак болгон. Оган эртеңки күн кадрларды кайдан алабыз деп. Эртең жайыл мектеп болгон кезде оган кадрлардын да деңгээли сайкес болу керек деген сыяктуу. Оган биз азыр мугалимдерди тизимин жасап biliktiğini arttırıqa jiberip oturmuz. Bildiğin özünde biz hazır 15'in Japonya'a jiberdik. Jalpı biz 100 mugalimdi kabiliyetini arttırıqa Oñtüstük Koreya jäne Japonya'a jiberuudu közdep oturmuz. Jäne de biz men özüm mınau Агудун ректорумен сөйлөстүм Алматыда. Олар менен да биз байланыштабыз. Жана да Шымкенттеги сол жогорку окуу орундары менен кабилеттерин арттырууга жана мугалимдер дайындоого жаңадан курулуп салынып аткан мектептерге дайындайбыз. Жакшы, рахмат. Рахмат, Санат. Елгезет Бектлиев эки сурагын жиберипти. Түркістан Арена стадиондагы жөндөө жумуштары неге созулуп кетти? 2023 жылы футболдан Түркістан облысының атынан 7 футбол командасы өнер көрсетті. Басқа өңірлермен салыстырғанда ең көп футбол клубы Түркістан облысында тіркелген. Биыл Премьер Лигаға Мақтаарал, Тұран футбол клубтары жолдама алуы облыс бюджетіне ауыртпашылық әкелмейді ме? Сұрағыңызға рахмет. Иә, ол мәселені біз талқылағанбыз, өзіміз арнайы жиын өткізіп. Birinci mesele, ben aytayın degen mınau stadion jayında, ol da mınau Samruk Kazına arkılı kurusu jürgüzülgen, sosun iske kosulgan, ol jerde Turan futbol klubu ornalastırılgan, jäne de sol jerde özleriniz bilesiz, mınau Bukuralık Akbarat közlerinde de körsetip otırdı. Mınau futbol oynap atkan kezde, jambır jauğan kezde, jambırın suu asığa karay sınbay, sonday bir problemalar anıktalgan bolatın. Soğan saykes, ол жерде әр түрлі бағанағыдай іс-шаралар жасады, бірақ ол ешқайсысы көмектескен жоқ. Сол себебінен бүкіл бана бетіне төселген газон дейміз, шымын бәрін қайтып алып, астындағы төселген қабаттарын қайтадан жасап жатыр. Ол бәрі 100% сол мердігердің есебін өзінен жасалынып отыр. Енді кезекте қазір 2024 жылдан бастап УЕФА-ның талаптарына сәйкес сол стадиондардың астында жылуы болу керек деп сондай талап қойып отыр. Оны бізге жеткізген мердігер қарадық, оған біз жергілікті бюджеттен арнайы қаржы қойып, қазір сол бағанағыдай шымы төселмегенше біз астында стадионның астында жылуын сондай несін құбырлары тағы басқа бір нелер соларын жасап отырмыз. Ендігі жыл ол іске қосылады, ендігі жыл сол стадионда біздің футбол клубы ойнайтын болады. Енді екінші мәселе, бағана 7 клуб бар дейді, мен келсем, бізге негізгі клуб бір ғана клуб, Туран клубы, футбол клуб, оның ғана базасы бар. Басқа клубтардың соншалықты деңгейде стандартқа сәйкес базалар болмағаннан кейін олар бірінші, екінші лигада ойнай береді. Негізі біз Премьер Лигада ұстайтын бізде Туран футбол клубы болады. Неге кезет Маржан Сәбет? Өзге облыстармен салыстырғанда Түркістан өңірінің халқының табысы төмен деп жиі айтылады. Осымен келісесіз бе? Облыста халықтың әл-ауқатын көтеру бойынша жұмыстар қандай деңгейде жүргізіліп жатыр? Иә, бұл сұрақ үнемі қойылатын сұрақ. Жалпы ішкі өнім бойынша Түркістан облысы 12-ші орында былтырғы жылдың қорытындысымен. Ал жан басына шаққанда табысы бізде 20-ші орында. Әрине бізде халық санына байланысты бүкіл табысты қызметті көрсетілген жұмысты есептейтін болсақ, ішкі өнім несі әжептеуір, бірақ халық санына бөлген кезде оның табыстары төмен болып кетеді. Оның бірнеше себептері бар. Бірінші кезекте өздеріңіз білесіздер, бұрын Оңтүстік Қазақстан облысы болған. Сол Оңтүстік Қазақстан облысы болған кезде негізгі өндірістердің барлығын Шымкент қаласына шоғырландырылған. Қазіргі таңда мына облыс бөлініп шыққаннан кейін, облыс орталығы Түркістан қаласына болғаннан кейін бізде 80% халық мына ауыл жерлерде қалып отыр. Қазіргі таңда біз бірінші кезекте мына облыс орталығының қалыптасуына
ат салысып көптеген қазір нысандар құрылысы жасап мемлекеттік орындардың барын көшірдік деп айтуға болады. Әлде де бағана естіп отырсыздар. Бізде медицина саласында мәселелер бар, білім саласында және де тағы басқа мәдениет саласында әлі көшпегендеріміз бар. Шымкент қаласында қалып, соның барын қалыптастырдық. Енді кезекте біз өндіріске бағыт бұру керекпіз. Себебі негізгі мынау мен былайша айтқанда талдау жасағам. Біздің белсенді азаматтарымыздың 23-25% ауыл шаруашылық саласында қызмет ететін. Ал мынау дамыған елдерді алып қарайтын болсақ, бұл салада ең көп дегені 2-3% арасында. Мынау Батыс Еуропа, Америка Құрама Штаттарын алатын болсақ, өйткені өзі технология бар, цифровизация бар, тағы басқа. Сол себептен мынау экономика секторында ауыл шаруашылығындағы табыстар ең төмен болып есептелінеді. Екінші бізде мынау саудада қызмет ететін, ол жерде 30%-ға жуық белсенді халықтың 30% сол саудада қызмет етеді. Ол жерде де мынау сатушы тағы базарда жұмыс істегеннен кейін ол жерде де табысы төмен. Бір жағынан ауыл жерде мынандай қалалық жерлермен әрине айырмашылығы бар. Екінші жағынан жаңадан құрылған облыс былайша айтқанда 80% дейміз, бірақ мына Арыс және де Кентау қалаларын алатын болсақ, ол да бір ауыл жерлерде болып есептелінеді. 90%-ға жуық ауыл жерде тұрады деп айтсақ болады. Солардың бәрі әсері бар. Бір ғана бізде үлкен өндірісіміз бар, ол біздің мынау Қазатомпромға бағынысты кәсіпорындар. Ол жерде бізде бағанағы экономикалық белсенді халықтың 1% ғана жұмыс істейді. Және де оның үлкен бізге бір айлық жағынан, табыс жағынан беріп отқан әсері жоқ деп айтуға болады. Енді кезекте оған біз жұмыс жасап отырмыз. Қазір бірнеше жобаларды біз мынау Банк развития Казахстана дейміз, Байтерекке бағынысты банкке ұсыныстарды беріп, ол жерден кредит алуға және де сол өндірісті қоюға жоспарлап отырмыз. Ол жерде жақсы-жақсы жобалар бар. Бағана мен баяндамамда өткенде біздің жоспарымыз келесі 5 жылда өзіндік кірісті 100%-ға арттыру. 100%-ға емес, 100 миллиардқа арттыру. 100 миллиардқа арттырып, және де егер де болып жатса, одан тағы да өндірісті және де басқа салаларға басым бағыт беру. Және де сол арқылы өзіндік кірісін арттыру. Рахмет, Маржан ханымның екінші сұрағы. Түркістан облысы дотациялық аймақтар қатарынан қашан шығады? Кіріс көздерін ұлғайту бойынша қандай жұмыстар атқарылуда? Бұл қазір ғана мен айтқан мәселелерім. Бағана айтқанда екі жолда жұмыс істейміз. Біз бірінші кезде Түркістан облысы аграрлық аймақ деп айтуға болады. Себебі бағана айтқанда 80-90% ауыл жерлерде тұрады. Негізгі шаруасы мынау ауыл шаруашылық болғаннан кейін өсімдік шаруашылығы, мал шаруашылығы сол бағытта жұмыс істегеннен кейін ол жерде табыстары төмен. Ендігі біздің жоспарымыз өндірістік бағытқа, былайша айтқанда индустриализация жасау. Себебі оны жасамасақ бізде өзінің кірістері және табыстары да төмен болады. Оған бірнеше тағы бір себебі бізде мынау облыстың орталығы мына Түркістан қаласына көшті. Ал негізгі өндірістің көздерінің барлығы мына мұнай өңдеуі, үлкен цементтің зауыттары бар, тағы басқа завод фабрикалары бар Шымкентте қалды. Сол себептен бізде өзінің кірістері төмендеп кеткен және де жан басына шаққан табысы азайған. Сол бағанаға айтқандай екі жол, бірінші өндіріс ашу, екінші біз бар потенциалды базаны, салықтық базасын көтеру. Ол бойынша мына салық департаментімен бірлескен жұмыс жасап отырмыз. Әрбір ауданда, әрбір елді мекенде нысандарды қайтадан бағалау жасап, және де сол жерден түсетін салықты жергілікті бюджетін табысын арттыру. Мысалы үшін біз бір кейбір нелерді қарадық, сол жерде үлкен тойханалар және де былай газ құю станциялары бар, олардың бағаларын былай салық базасында қараған кезде бірнеше миллион ғана көрсеткен, 2 миллион, 3 миллион деп, негіз нарықтық бағасы олардың 100 миллион, 300 миллионның арасында. Сол себептен ол жұмысты біз жалғастырып отырмыз. Көлеңкелі экономикадан былай бері қарай шығару және де бағанағы өндіріс асып, индустриализация жасап, сол жерден салықты жерге түсіріп және халықтың табысын арттыру және де облысты былайша айтқанда тәуелсіздігін азайту республикалық бюджеттен. Рахмет, Стан Кезет, Азамат Серхан. Қайырлы күн.
Now, sizdin öңірде күл қоқыс таситын полигон мәселесі күрделі болып тұр. Ауылдарда заңсыз алаңдар пайда болып, жазық даланы қоқыс қаптаған деген шағымдар көп. Осы жайында не айтасыз? Сонда бұл мәселені шешу мүмкін болмай тұр ма? Осында шағымдар көп. Күл қоқыс полигон бойынша мәселе бар. Я, біз оны жиі түрде тұрақты бақылауда ұстап отырмыз. Бізде қазір облыста 159-ға жуық белгіленген полигон орындары бар. Бірақ 70% біз ана экология департамент, санитарлық экология департаменттерімен біз кездескен кезде, олар сол талаптарға сай келмейді дейді. 70% 159 бағанағы мусорный полигондарын. Олар бойынша біз әрқайсын анықтап, соларға қосымша қандай жұмыс керек, жергілікті бюджеттен жобалық сметалық құжаттамасын, тағы құжаттарын дайындағаннан кейін жергілікті бюджеттен біз оны қаржыландырып сәйкестендіреміз. Және де жылына екі рет біз мынау спутниктік снимктерді алып отырамыз. Алып отырып, сол жерде ретсіз сондай күл қоқыс тастап кеткен жерлердің барын анықтап, ол күнделікті біз тазалап, полиция департаментімен бірге соларды анықтап, соларға бағана штрафын салып, жауапкершілікке тартып отырмыз. Ол күнделікті жұмыс. Әрбір әкімде, мен аппараттық мәжілісімде қысқы дайындық, көмір дайындығы және де елді мекендердің тазалығы және күл қоқыстың тазалығы. Сол мәселе бойынша әрбір аппараткіде негізгі мәселеді қарап болғаннан кейін біз соны қарап отырамыз. Ал енді қазір шешіліп жатқан жоқ пен дос талқылап жатсыздар, айыппұл салып жатсыздар дегенмен тазаланып жатыр ма? Тазаланып жатыр. Біз бағанағы 414-ке жуық, 440-ка жуық бізде анықталған ретсіз сондай қоқыс күл тастаған жерлер, айрағарыс снимктермен. Олардың 100% біз тазалап жаттық. Қазір тағы да алып отырмыз, тағы да сондай тастаған жерлерді анықтап отырмыз, оларды да тазалауға алып отырмыз. Басым көбі, көбі ауылдарда, иә? Ауылдарда, ауылдарда. Ауылдарда және де, былайша айтқанда, малдан шыққан нелер бар, құрылыстан шыққан қалдықтар бар, соларды тастап кетеді жолда. Екінші сұрағым, мынау енді жергілікті кәсіпкерлер жайы қойғым келіп отыр. Сіз қаншалықты оларға қолдау көрсетесіз? Яғни бұған дейін сіз жаңа түркиялық кәсіпкер әрі аспаз Бурак Өздемирді қабылдап, оған жаңа құрмет көрсетіп, шапан жауып, сыйлық берген едіңіз. Дәл осылай сіздің қабылдауыңызда болған бір қазақстандық кәсіпкерлер бар ма? Оларға бір шапан жаптыңыз ба? Немесе сондай-ақ жаңа түркиялық аспаз сіздердің өңірден мейрамхана ашу туралы сізге ұсыныс тастапты, оған сіз бір қандай да бір қолдау көрсеттіңіз бе? Иә, оны біз мына Ташкентте жүргеннен кейін бері қарай шақырдық. Шақырғаннан кейін ол келісім беріп, мына Түркістанды көріп, өзі таң қалып кетіп отыр. Бізде дейді, оның берген мәліметі бойынша Түркістанға келгеннен кейін мыңдаған адамдар жазып отыр. Түркістан ол қай мемлекет, Түркістан қай елде, ол не деген жер, не деген қасиеті бар деп сұрақ қойып отыр дейді. Сол айтып отыр, мен келген өзімде, менің мына подписчиктерім бар дейді. 70 неше миллиондай екен. TikTok-та 55 миллиондай, мына Instagram-да. Осылардың барлығы қазір көріп отыр. Енді кезекте біз осыны қолға алу керекпіз деп өз ұсынысын берді. Ресторан ашу бойынша, бірақ ол өзі ашпайды, ол франшизасын береді. Біз оған қазір сұрап отырмыз, франшизаға, соң франшизасымен соғатын ресторан сондай кәсіпкерлер болса, біз қолдауға дайымыз. Ол өз франшизасын берем деп уәдесін берді. Вот. Ал енді шапан жауға енді келгеннен кейін ол біздің Түркістанымызды насихаттап жатыр. Ертеңгі күні ол жерде мына түрік мемлекетіндегі жастар да оны танып, ол арқылы біздің бағана кесенені көріп отыр. Караван сарайды, осындай Түркістан қаласы, Түркістан деген осында түркі мемлекеттерінің осы рухани астанасы бар екенін содан кейін біліп отыр. Ондай танымал азаматтарды біз әрқашанда шақырамыз және де шапан жауға да дайымыз. Қазақстандық кәсіпкерлерге біз ондай қабылдауды мен шақырмаймын, олардың алдында мен өзім барам. Әрбір ауданда білет, аудандағы кішкентай цех ашатын болса да мен ол кәсіпкерлерді барып ашып, өзім солармен сұхбаттасып, қандай көмек керек деп оларды, өйткені оларды біз қолдамасақ, мен білем, қазір таңда мысалы үшін қараңыз, бізде Түркістан облысында өзінің кірісі 147 миллиард деп айтып отырмыз ғой. Соның 55% бізде мынау мемлекеттік, былайша айтқанда бюджетке қарап отырған мекемелеріміз беріп отыр екен. Ол жерде индивидуальный подоходный налог және социальный налог екеуі 55% біздің бюджетті құрап отыр. Қалған жекеменшіктердің беріп отырғаны табысты салық арқылы 45% ғана.
Ал енді мен оларды қолдамасам, ертең күні олар өндіріс ашпаса, біз қалай өзіміз кірісін арттырамыз? Ол күн тәртібіндегі ең бірінші мәселе менде. Біз бағанаға кәсіп ашып үйрету. Мен өзім де мына Қытай мемлекетіне барып келдім, өздеріңіз білесіздер. Тағы басқа мемлекеттерге баруды жоспарлап отырмын. Ол жерде менен бөлек ана аудан әкімдерін де жіберіп отырмын. Сол жердегі аудан деңгейінде кәсіпкерлер бар ғой, кішкентай цехы бар, фабрикасы бар, тағы басқасы бар. Соларды да сол жаққа жіберіп, кішкене көз ашылып, қалайынан бұлар осындай тәжірибеге шығып, осындай дәрежеге жетті деген сияқты, соны соларына үйренсін деп сондай не жасап отырмыз. Жұмыс жасап отырмыз. Әр бір кәсіпкер қазақстандық болатын болса, мен өзім оларға алдынан шығып, өзінің алдына баруға мен дайынмын. Керек десеңіз, кейбір кәсіпкерлерді мен мына самолетпен ұшып келген кезде Түркістанда мен алдын күтіп аламын. Жақсы, рахмет. Рахмет. Басагро Ержан Райханов, пожалуйста. Здравствуйте, Дархан Амангельдинович. Прежде чем задать свой вопрос, я бы хотел бы уточнить у вас. Мы знаем то, что у вас есть четверо детей. Где они обучаются? В обычной школе или в частной? Ержан Мырза, кешірім сұраймын алдын ала. Әкім Мырзаның жеке басына байланысты, отбасына байланысты сұрақтар бүгінгі тақырыпқа сай келмейді. Мой вопрос, к сожалению... Нет, Ержан, вы видите тему, можете да? Түркістан облысының әлеуметтік экономикалық дамуы жайлы. Угу. Әкім Мырзаның они все здесь учатся в отечественных, можно сказать, школах, казахстанских школах. Хорошо, вот следом вопрос. В отношении детей сейчас происходят много преступлений, да, в частности, в вашем регионе. Какая работа ведется по защите безопасности детей в Туркестанской области? Мы знаем, что требования к безопасности в школах Туркестанской области очень низкие. Почему так происходит? Нет ли способа решить данный вопрос? Спасибо за вопрос. Этот вопрос у нас не снимается каждодневной повестки дня. Жалпы бағана айтып өттім ғой, мен 1029 мектебіміз бар. Әрбір жетінші мектеп біздің өңірде орналасқан, әрбір жетінші бала біздің өңірде толып отыр. Сол себептен 520 мыңға жуық бізде балаларымыз оқуда, мектеп жасындағы балаларымыз бар. Мектептерде, иә, бағанасыз айтқандай үлкен проблемалар болатын. Кейбір мектептерде қоршау жоқ, былайша айтқанда видеокамера жоқ, турникеттер жоқ, дабыл ба. Кнопкалары жоқ, сол сияқты мәселелер болған. Және кейбіреулерінде болса да, олар мынау полицияның цоуына қосылмаған сондай мектептерде болды. Оның бәрін біз мынау үкімет тарапынан және де өздеріңіз білесіздер, президент әкімшілігі жағынан да тапсырма болған 100% шешуге. Оған біз 6 миллиардтан астам қаржы бөлдік биыл. Қаржы бөліп, осы жылдың соңына дейін соны 100% шешеміз деп қолға алып отырмыз. Ол деген не? Бір 100-ден астам бізде мектепте қоршау жоқ екен. Соны 100% қоршаумен қоршауды орнатамыз периметр бойынша. Ол 100 километрден астам болып отыр. Оны 100% қамтамасыз етеміз. Сосын 7100-ге жуық видеокамера алып, сол 100% бүкіл мемлекеттік мектептерді қамтамасыз ету. Және де сол камераларды жедел басқару орталығымен қосу. Және де қандай мәселе болып жатса, сол жедел басқару орталығында көріп отырады. Одан бөлек бандегі мемлекеттік жекешілік әріптестік арқасында біз дабыл кнопкаларын орнаттық, 100% ол шешілді. Ол да бағанағы жедел басқару орталығына қосылып отыр. Егер де қандай да мәселе болатын болса, сол кнопканы басатын болса, ол сигнал қазір мына полиция учаскесіне, полиция бағана соға жеткізіледі. Және де турникет мәселесі шешілді. Тиісті мына стандартқа сәйкес барлық мектептерде турникет қоюға стандарт келмейді, бірақ сол стандартта талаптарына сәйкес біз 100% турникеттерді қойды қазір шешіп отырмыз. Оған қаржы бөлдік, жылдың соңына дейін аяқталады деп отырмыз. Одан бөлек бізде осыға дейін былайша айтқанда вахтер сияқты және де былай пенсиядан шыққан адамдар күзетші болып отырған мектептерде, олардың бәрін 100% біз лицензиясы бар мекемемен ауыстырдық. Лицензиясы бар охранная фирма, солармен біз келісімшартқа отырып, сол мектептердің күзетін соларға бердік. То есть, как я понял, до конца текущего года, следующего,
года полностью проблема с безопасностью в школах будет решена. Да, будет решена, угу. если нас не подведут подрядные организации. Вы же знаете, иногда там что-то может случиться, и работы могут перейти на следующий год. Спасибо. Мой следующий вопрос касаемо строительства спортивного комплекса имени Бекзата Саттарханова в городе Туркестан. Строительство данного спорткомплекса ведется до сих пор, и жители негодуют, почему объект не сдан в эксплуатацию. Ждут люди, когда объект будет сдан в эксплуатацию. Рахмет, жақсы сұрақ. Ол 2020 жылдан бері құрылысы жүргіп келе жатқан нысан, мынау Саттархан даңғылында орналасқан. Ол жерде жобалық сметалық құжаттамасын қайта қарап шыққан. Содан кейін 1.9 миллиардтан 3.1 миллиардқа дейін қымбаттау болған. Сосын оған бастапқыда республикалық бюджеттен қаржы бөлді, одан кейін қаржыландырып тоқтатып қойған. Қазіртан да биыл біз 1 миллиардтан астам қаржын жергілікті бюджеттен бердік. Енді мына орталықта тұрып қалған сондай бір нысан болғаннан кейін 1 миллиардтан астамды бөлдік. Ал ендігі жылға тағы да бөліп, келесі жылдың соңына дейін біз оны аяқтаймыз деп көздеп отырмыз. Ол келесі жылы аяқталатын болады. Рахмет. Жанар Сердалина, West News. Пожалуйста, Жанар. Саламатсыз ба? Рұқсат болса, маленькая просьба. Чуть-чуть погромче говорите, пожалуйста, тут звук не очень стабильный. Дархан Мырза, в Туркестане построили ледовую арену Муз-сарай. В солнечном Туркестане, наверное, теперь будет развиваться хоккей, фигурное катание. Какие зимние виды спорта вы планируете развивать в этом дворце? Можете вы сказать, он уже работает, посещают ли его дети? В общем, какие у вас планы? Да, этот проект был сдан несколько месяцев назад в эксплуатацию. Сейчас мы выделили деньги на формирование штата. Был создан новое спортивное учреждение под этот объект. Объект полностью 100% сдан. Это, по-своему, уникальный проект для Туркестанской области. Никогда у нас в истории Туркестанской области не было ледового дворца. И поэтому это дает большую возможность для наших для нашего будущего поколения, для нашей молодежи. И там мы планируем открытие хоккейного клуба, может быть, детской школы. Сейчас я жду предложения от представителей спортивного общества нашей области. И плюс там будет шорт-трек и фигурное катание. И также мы, наверное, я думаю, что мы будем предоставлять для пользования местного населения в выходные дни. Это все обсуждается. Она работает, уже пока начинает, набирает штат. И она уже, можно сказать, введена в эксплуатацию. И в скором времени будет там работать уже спортивная школа. Рахмет. Второй вопрос. Конечно, очень важное развитие экономики и социальные проекты, которые в регионе проходят. Но в Туркестане, в том же Туркестане, есть еще один уникальный объект. Ну, это вообще самый уникальный. Такого вообще нет ни в Центральной Азии, ни так далее. Мавзолей Хаджи Ахмед Ясави. И мы немножко беспокоимся, потому что всегда разная информация приходит. Что-то там рядом вроде построили или собираются построить. Была информация о том, что у него, ну, он же древний, там, состояние. Есть проблемы, вопросы, там, то ли реставрацию планировали делать, то ли еще что-то. Расскажите, пожалуйста, сейчас в каком состоянии? И есть ли какие-то, скажем, ну, внешние угрозы? Есть ли что-то, вот, что может повредить этот уникальнейший объект? Ну, этот вопрос поднимается еще с начала 2000-х годов. Бағана мен немді айтып еттім ғой. Алдымыз осында тура құсас сұрақ қойды. Бірақ дегенмен де осы мәселені біз бірнеше рет Ерлан Тынбаевпен және Аида ғалымына келген кезде де сол жерде эксперттермен кездесіп осын талқылауға салғанбыз. Ол кезде айтып отырған кейбір эксперттер, біреулер айтады,
Onun айналасында жасалынган курулуштардын эч кандай болгон катысы жок дейди. Бирөөлөр айтат, анан жакта көк сарай салынган, сонун асери мына климатты өзгөрттү дейди. Бирөөлөр айтат, сол жерде көгалдандыруу жасаган дейт. Сонун асери дейт мына алгалдын чыгуу мына кабыргаларында. Онун барлыгы кээбир мына сарапчыларыбыз айтат, бул маселе мына Түркстан облусу орталыгы болмой жатканда да ошо проблемалар бар эт дейт. Енді кезекте оны не істейміз деген кезде біз сол ұсыныстар беріліп, ана 317 миллион теңге қаржы республикалық бюджетте бөлініп, оның қазір зерттеу жұмыстарын министрлік тарапынан жүргізілуде. Оның зерттеу жұмыстары бір жылға дейін созылады. Ол жерде мониторинг группа жасалған. Және де Ресей, Өзбекстан, Иран мемлекеттерінен тиісті мамандар шақырылып, ол жерде жұмыстар жүргізіліп жатыр. Соның қорытындысын күтеміз. 4 маусымды олар қарап өту керек, датчиктер бекітілген, серверлер алынған, сол жерде климаттың өзгеруі, температураның өзгеруі және де ылғалдылыққа және былайша айтқанда қабырғалардың көгеруіне не әсер беріп отқанын сол кезде білетін боламыз. Ал мынау біз мамыр айында келгенде ЮНЕСКО-ның бас директоры келді, өздеріңіз білесіздер, Одри Азурли деген. Ол жерде біз баяндап, сол жердегі мәселенің бәрін көтердік. Бағана айналасында құрылыстарға сәйкес ол жерде талқылауға, комитеттің талқылауына қойған болатын. Сосын ол кісілер өздері келіп, көзбен көргеннен кейін Сауд Арабиясында осы комитеттің отырысынан күн тәртібінен оны алып тастады. Рахмет. Первый канал Евразия, Зарипова Гүлназия. Мархаба. Қайырлы күн, Дархан Амангелдіұлы. Біздің айна бағдарламасына Түркістан өңірінің бірқатар тұрғындары шағымданған болатын. Сұрақ пәтерақының субсидиясына қатысты. 50% мемлекет өтейді. Бұл 2 жыл бұрын қолданысқа енгізілген бағдарлама болатын. Бірақ бүкіл өңірге қаражат түскен екен. Сіздің өңіріңізге 4 айдан бері қаражатты ала алмай жатырмыз дейді. Үй қожайындары үйден шықсын деп жатыр, отбасы банк әкімдік шешет деп айтқан екен. Бізде бұған қатысты осыдан 2 ай бұрын сіздің әкімдігіңізден жауапты, мардымды жауап ала алмаған болатынмын. Айна бағдарламасына енді өзіңіз кеп тұрғаннан кейін өзіңіз нақты жауап берсеңіз, уәдеңізді бересіз бе, әлде қашан түседі? Жалпы неге бұл бағдарлама сіздің өңіріңізде жыр болып кетті? Жалпы бұл бағдарлама ешқандай жер болған жері жоқ. Бұған біз жылдың басында 1 миллиард теңге қаржы бөлгенбіз. Сосын оған ұсыныс болмағаннан кейін біз 300 миллион қалдырып 700 миллион қысқарттық. Одан кейін сұранушылар көп болған, ол бағдарламаны білесіздер. Біз бағанағы отбасы банк арқылы іске асырамыз. Соған сәйкес, ол жерде өзінің категориялары бар. Үй кезегінде тұрған азаматтарға беруге болады. Сондықтан ол жерде бағанағы тарифі белгіленген 2,5 мыңға жуық, теңгеге жуық квадрат метріне деп. Сосын біз қараған кезде бағанағы адам болмады, сосын бір мезетте мыңдаған азам тіркеліп кетті. Ал бізде сессия өтіп қойған, бағанағы қаржы бар, біз қысқартқанбыз, сол себептен қаржы жетіспеушілігі болды. Енді кезекте біз қарадық, қай ауданда, қай елді мекендерде сонда орын алып отырғанын. 3,5 мыңға жуық сол субсидияға алуға соны өтініш беріп, сол бағанағыдай арендан алып отырса, мониторингтің есебінен 1800 адам, былайша айтқанда, көршінікін алып алсаған, немесе туысын пәтерін алып, сондай оқылықтар анықтап отырмыз. Олардың барын 100% біз қазір құзырлы органдарға беріп, сол заңсыз субсидиядан алып отырған азаматтардың барын қайтарып отырмыз. Бізде балабақшада сондай жағдай болған. Балабақшаның мысалы үшін 100 бала деп алады, фактически ода 50 балада, 100 балаға ақша сұрап отырады. Ондай да кезеңдер болды. Мына жерде де сондай фактор өте көп жиі кездесіп отыр. Арт спортта да сондай жағдай болды. Оның барлығын біз қайта-қайта шаршамаймыз, мониторинг группа жасап, үймен үйді тексеріп отырмыз. Көп жағдайда, мысалы үшін ауыл жерде қанша тұрады? Былай қарсаңыз пәтерлер. Бір 20 мың, 30 мың немесе 50 мыңға тапсырылады. Ауылдар 100 мың деп оформлетіп алғандар да бар. Енді нарықты да бәріміз білеміз ғой. Бюджеттің қаржысын талан-таражға біз жібермейміз.
Бір ғана мәселе. Соны бәрін анықтап болғаннан кейін, мониторинг өткізгеннен кейін біз ол бағдарламаны арғы жалғастырамыз. 4 айдың бойы ақшасын алмай жатқандарға түсе ме осы жылдың соңына дейін? Егер де дәлелдесе, бағана өздерін таза жұмыс істеп жатырмыз, нақты біз сәйкес келеміз сол нелерге, біз ол жерде бюджеттің қаржысына қол сұғып жатқан жоқпыз десе, ол төлейді. Жақсы, рахмет сұрағыңызға, жауабыңызға. Рахмет. Астана ТВ, Сатов Бекболат бар ма? Жоқ болса, Қазинформ, Ешан Нақтыбай. Қайырлы күн. Менің сұрағым электрокарлар бойынша. Естіген шығарсыз, Түркістан қаласының әкімі соның қоласында қызметкерлері дауға ілінді, әлеуметтік желіде шығып жатыр электрокардың жалдау ақысын әкімнің көмекшісімен аппарат басшысының каспий шоттарына аударылған туралы суреттер, жазбалар тарап жатыр. Осы мәселені алғаш көтерген ведомствоға бағынышты ұйымдың өкілдері қысым көргенін айтып жатыр әкімдік тарапынан. Осындай шу кезінде Түркістан қаласының әкімін қызметтен шеттеттіңіздер ме, шеттетесіздер ме? Осы туралы не айтасыз? Енді бұл жерде жазып оны айтып отырғандар бар. Енді әкімшілікте істейтін азаматтардың да құқықтары бар ғой. Мен екі жаққа да қарау керекпін. Бұндай кезде қандай да бір мәселе болса, өзінің тиісті органдар бар. Бірінші кезекте біз оны бағанағы тиімді қолданды ма, тиімді жұмыс жасады ма, оны тексертеміз. Және де мен білуімше, мен құзырлы органдармен ол туралы сұрадым. Мәселені олар айтады, қазір қылмыстық іс қозғалды, қылмыстық іс қозғалу тексеру бітсін, сосын біз нәтижесін айтамыз деп отыр. Ол кісі қазір қызметінде ғой, қызметте, қызметте. Жалпы ол әкімді кім тағайындауға ұсынып еді? Сіз өзіңіз тағайындадыңыз ба? Қалай тағайындалып еді? Ол кісі мен келген кезде істеп отырған. Жақсы. Екінші сұрақ тағы да сол Ясауи кесенесіне байланысты. Ұлттық қауіпсіздік комитеті осыдан біраз бұрын мавзолейді жарып жібермекші болған деген ақпарат таратты. Қазір бұны қауіпсіздігі қалай күшейтіліп жатыр? Маңайына камера қойдыңыздар ма, күзет қойдыңыздар ма? Содан кейін бұл нысанның кімге жару, кімге тиімді болды деп ойлайсыз? Болашақта тағы осындай қауіп төнбейтініне қандай да бір кепілдік бере аласыздар ма? Кепілдікті ешқашан ешкім бере алмайды. Кім не ойлап жүрген ешкім білмейді ғой. Ондай орын алды ақпан айында. Мен оны өзімді былай бұқаралық ақпарат құралдары арқылы естідім. Сондай бір мен білуімше Тәжікстанның ба, басқа елдің азаматы сондай іс-қимыл жасағысы келген деп соған қарсы. Енді олар мынау басқа ағымдағы азаматтар шығар. Оның көзқарасы неге ондай шешімге келгенін оны білмеймін. Кейбіреулер айтады, серік қосасын тағы басқа нәрсе дейді. Оған мен қазір не ой, не үшін оған барғанын айта алмаймын. Бірақ дегенмен де оның біз қауіпсіздігі мәселесі бойынша мынау үкіметке қазір хат жаздық. Оны бізде мынау режимный объект па, стратегический объект па, соның тізіміне енгізіп отырмыз. Ол енгізілгеннен кейін бізде арнайы күзет қызметі арқылы ол бағанағыдай қауіпсіз шаралар іске асырылатын болады. Жақсы, рахмет. Рахмет. Мир телеарнасы, Гүлмира Жензакова, пожалуйста. Сәлеметсіз бе? Түркістан объявлен столицей тюркского мира в 2024 году. Как это, по вашему мнению, повлияет на развитие туризма в регионе? Сколько туристов планируете привлечь? Какие мероприятия, проекты для этого планируются? И утвержден ли их бюджет? В октябре месяце у нас прошло совещание министров туризма туркоязычных стран. И там было принято решение об объявлении и придании статуса туристической столицы города Туркестан тюркоязычных стран. Это хорошая новость. Это объявили у нас прямо перед населением. И поэтому я считаю, это один из тех мероприятий, который даст еще импульс по привлечению наших туристов, как внутренних, так и внешних. По бюджету у нас пока еще нет решения. Мы сейчас будем формировать бюджет на следующий год, и там мы будем предусматривать как местный бюджет, также будем выходить на республиканцы, также, я думаю, будет бюджет из этих организаций тюркоязычных стран. По мероприятиям они еще не внесли свои предложения, какие мероприятия в течение года будут проводиться, но предварительно озвучили, что открытие будет на Наурус, наверное. В марте месяце,
И мы сейчас в ожидании. И я думаю, это даст еще один такой большой импульс для привлечения туристов в город Туркестан, потому что она становится более узнаваемой среди тюркоязычных стран и других там государств. По количеству туристов? Может быть, ежегодно сколько обычно? По количеству никто не может гарантировать. Мы должны только работать для привлечения и организации комфортной среды для приезжающих туристов. Рахмет Гульмира. Аян Уйрубай, Улус Медиа. Армысыз, мынау мемлекет бюджетінен миллиардтаған қаражат Түркістан облысының дамуына, құрылыс жұмыстарына бөлінді, бөлініп те жатыр. Алайда бағанадан бері әріптестерім қаншама санның, жобаның созылып кеткенін сізден сұрап жатыр. Аяқталмай қалған жағажай, Қожа Ахмет Яссауи музейі, визит орталығы, спорт кешені мысалы. Әсіресе инфрақұрылым жағынан осында өңірден кемшілік көп шығып жатқан байқап отырмыз. Не себепті деп анализ жасап көрдіңіз бе? Жалпы әлеуметтік және экономикалық тұрғыдан облыс орталығын Түркістанға көшіру өзін өзі қаншалықты ақтады? Енді шешім қабылданды, орталық көшкен. Ары қарай орталықты қалыптастыруға ол жай-жай ақша шығын болмай, ол ешқашан ешнәрсе болмайды. Сол себептен де енді көптеген жобалар іске асырылған. Былайша айтқанда, солардың көбісі 2022 жылы қаржыландырудан тоқтап қалған деп айтсақ болады. Оған өзіміздің жергілікті бюджеттің қаржы жетпейді. Сол себептен біз 90%-ға жуық республикалық бюджетке тәуелдіміз. Сондықтан да біз қазір ретретімен шешіп отырмыз. Ал көп қабатты тұрғын үйлердің құрылысы жүргізілсе де, оның жер астындағы инфрақұрылым әлі бітпеген. Бірінші кезекте біз солардың бәрін бітіру керекпіз. Қазіргі таңда өзіңіз білесіздер, мынау ескі кесу каналда жартылай құрылысы жүріп тоқтап қалған. Бағана шаға көлінде сұрақ қойды, ол да басталып тоқтап қалған, оның барлығы қаржының тапшылығына байланысты. Егер де беріп жатса, оның бәрін жалғастырамыз. Бағанағы Саттархан атындағы спорттық кешен, ол бағана жобалық сметалық құжаттамаларын қайта қарауға байланысты содан кейін созылды. Ол қайтадан қараған кейін қайтадан экспертиза жасау керек, қайтадан бағана процедуралар бар, соның бәрін өткізу керек. Бірақ оған биыл 1 миллиардтан астам қаржы қойдық, енді жылда қойып оны бітіреміз. Жалпы дұрыс шешім, өйткені фокус болады, ауыл жерлерге де қарау керек. Бізде ауыл 2 миллион 200 мыңға жуық халық болатын болса, соның 2 миллионға жуық ауыл жерде тұрады. Енді кезекте мынау жақсы бағдарламалар іске асырылып отыр. Біздің президентіміздің тапсырмасына сәйкес ауыл ел бесігі, ол дегеніміз толық мынау ауылды елді мекендерде жетіспейтін инфрақұрылыммен қамтамасыз ету. Соның арқасында біз мектептерге жөндеу жұмыстарын жүргізіп отырмыз. Соның арқасында біз жоқ жерлерде жолын салып отырмыз. Соның арқасында біз газын, суын, светін тартып беріп отырмыз әрбір елді мекенде. Оған да қыруар қаржы жұмсалып отыр. Одан бөлек ауыл аманаты бағдарламасы бар, бағана айтып өттім. Ол да бізде ауылды жерлерге фокус жасап, ауылда жасап атқан жастарымызға, сол жерде тұрғындарымызға өздерінің табысын арттыруға мүмкіншілік беріп отырмыз. Ол деген мен ойлаймын, дұрыс, егер де Шымкент пен Түркістан облысы бірге болса, ондай болса Шымкентке де қарайтын едік, облысқа да қарайтын едік. Қазіргі таңда енді біз тек былайша айтқанда бағытымызды сол ауыл жерлерге бағыттап отырмыз. Республикалық бюджетке 90% тәуелдіміз деп қалдыңыз ғой. 2023 жылғы есепті айтып өтіңізші. Сіздер Түркістан облысы республикалық ортақ қазынаға қанша қаражат құйды және қанша трансферт алды? Ортақ қазынаға мен сізге айта алмаймын. Бірақ мына Қазатомпром бір ана төлеп атқан республикалық бюджетке қателеспесем 180 миллиардтан астам. Бір мекеме ғана, Қазатомпром республикаға төлеп отқан. Бізге бір 12 миллиардтай төлейді жергілікті бюджетке. Жергілікті бюджеттің салық арқылы табысы бізде 150 миллиардқа жуық. 147-150 миллиардқа жуық. Біз соны биылдың өзіне біз
20 миллиардқа жуық өсіріп отырмыз сол көрсеткішті. Ендігі жылға мен тағы да меже қойып отырмын. Әрбір аудан сол жердегі салық басқармасына кемінде біз тағы да 20 миллиардқа көтеру керекпіз. Ол тек салық базасынан. Одан бөлек бізде әрбір әкім мен алдында өзін жоспарын қорғайды. Қалай осы табысын арттыруға? Жаңа жұмыс орнын ашады, жаңа өндіріс ашады, содан қанша жұмыс орнын ашады және де қанша салық төлейді. Солардың бәрін біз жоспарлап жұмысқа алып отырмыз. Жақсы. Екінші сұрақ, Түркістан облысы жаңа сіз баяндамаңызда айтып қалдыңыз, сұраққа жауап бергенде аграрлы өңір екенін. Өңірде күн жайлы, мысалы, егінге сіз басқарған өңірде азық-түлік көкөніс базасы деп біледі. Бірақ елдің солтүстігі болсын, шығысы болсын, базарларға бірінші Өзбекстанның көкөнісі, жеміс-жидегі жетеді. Неліктен деп сұрасақ, қалай жауап берер едіңіз? Жалпы Түркістан облысының көкөніс, жеміс-жидекпен бүкіл республиканы қамту жағынан әлеуеті қандай? Және ол әлеуетті толыққанды іске асыруға не кедергі болып отыр? Мысалы, сіз жаңа айттыңыз, жылыжайларға ортақ стандартқа келтіру керек деп. Келтірді. Қалай ойлайсыз? Үкіметке қандай ұсыныстарыңыз бар? Жылыжайлы иелерінің де көп несі бар ғой, мысалы, шағымы бар. Енді бұл жерде мен келісе алмаймын, 100% анау Өзбекстаннан тағы басқа жерден келіп отыр дегенге. 100% деген жоқ. Көкөніс тағы басқалар. Біз өзіміздің көкөнісіміз жетеді. Мынау маусым аралық жағдайда баған өсім байқалады. Оның барлық жерде заңдылық. Ол тек қана біздің мемлекетте емес, басқа мемлекеттерде. Ендігі соны тұрақты ұстап тұру үшін не істеу керекпіз? Оған бізде заманауи қоймаларын соғу керекпіз. Бағанағы көкөністердің тағы басқа тағамдардың солардың бәрін сақтайтын қойма керек бізде. Бізде бар жеткілікті, бірақ олар бағанағы талапқа сай емес. Мысалы үшін наурыз айы келеді, кішкене жылып қалып, 1-2% температура ішіндегі жылып кетсе, ішіндегі бағана картопы, сәбізі бәрі шіріп кетеді тез арада. Соған өзгеріс болмайтын температураға сақтап ұстайтын қазір заманауи біз бір сондай қойманың құрылысын бастадық Түркістан қаласында. Ендігі жылы оны аяқтаймыз. Және де бізде Сайрам ауданында бар, және де бізде қазір көздеп отырғанымыз Сарғаш, Арғай, Жетісай жақтарында екі тағы да сондай қойма соғу. Сонда бізде маусымаралық бағаларды тұрақтандыруға болады. Ал көкөніс өсу бойынша бізде өзімізге жетіп, өзімізден де артып отыр. Бізге негізгі елімізді қамтамасыз ететін ерте картоп, бандек сәбіз, қырыққабат, пияз, солардың бәрімен біз өзіміз қамтамасыз етіп отырмыз. Нелерді. Одан бөлек мынау әлеуметтік тізімге кірмейтін помидор, огурцының барлығы бізден шығып отыр. Бізде бандек жай нелердің теплицалардың 70% біздің өңірде орналасқан. Сол себептен мен ойлаймын, бұған қазір біз мынау қолдау көрсетіп, бандек стандартизациясын жасадық қой. Нелердің жылыжайлардың және өндіріс жылыжайлар бар. Оны жасағаннан кейін біз қазір көмір мәселесін шештік. Олар тікелей бағанағы угольный разрезден сатып алатын болады. Екінші, біз оларға субсидиясын шешіп беріп отырмыз. Қазір біз бағана 1 гектарына 4,5 фермерлік нелер болатын болса, жылыжайлар болатын болса, ал бағанағы өндірістік жылыжайлар болатын болса, оларға 8 миллионнан астам 1 гектарынан біз ақша төлеп отырамыз. Ол келесі жылдарда, егер де соған қарап, біз тағы өзгеріс жасап отырамыз. Көмір разрезінен жылыжай иелер нарықтық бағамен ала ма? Әлде жоқ. Оларға қандай жеңілдік беріледі? Олар әлеуметтік халыққа беретін көмірден сәл жоғары. Халыққа беретін бағаларын білмеймін, бірақ өздері келісті, өздері мынандай келісімшартқа қол қойды. Жақсы, рахмет. Рахмет, Аян мырза. Кезекте Tengrinews.kz, Аружан Сәтбаева с нами на прямом эфире. Аружан, добрый день, мы вас слушаем. Айрлы күн. Дархан Амангедевич, пожалуйста, назовите самую главную проблему в Туркестанской области. Все ваши достижения мы, в принципе, в докладе, вы в докладе озвучили. Вот главную проблему можете озвучить? Самая главная проблема, я считаю, что это изменение климата. В первую очередь, потому что она влияет на подземные воды, на питьевую воду, также влияет на поливную воду, которым обеспечиваются все наши крестьяне. Вы знаете, я уже говорил в предыдущем ответе, что 1/4 часть всех поливных площадей находится в Туркестанской области, и поэтому ледники тают, и мы ощущаем острую нехватку поливной воды, и также уходят подземные воды.
это связано с изменением климата. Не только в Туркестанской области, а вообще в целом в мире. И также мы видим деградацию почв. Есть засоленность, есть там влияние Аральского моря. Это все вкупе наносит нам огромную проблему для нашей Туркестанской области. Хорошо, спасибо. Рахмет Аружан, Бесмеди Елизавета Аксенова направила свои два вопроса. Но эти вопросы повторяются. Первый вопрос про центр ремесленников и мастеров Туркестана вы уже ответили. И второй вопрос про гольф-кары, электрогольф-кары. На этот вопрос тоже ответили. Курметті артистер, сұрақтар қайталанбаса, себебі уақытымыз тапшы біздің. Туркестан ТВ, Бағдаулет, Анарбай. Менің алғашқы сұрағымда Қазақ пен Өзбекстан арасындағы шекарадағы хал-ахуалға байланысты. Жалпы Қазақстан мен Өзбекстан шекарасынан күніне жалпы 40 мың азамат барыс келіс жасайды екен. Жібек жолы кеден бекетіндегі ұзын-сонар кезек сөзімізге дәлел болады. Ал енді мынау шекара қызметінің сапасы мен ондағы азаматтардың қауіпсіздік жағдайы қалай болып тұр екен? Кеден бекетінде тағы да қандай кемшіліктерді атап өтер едіңіз? Сұрағыңызға рахмет. Иә, ол да біздің жалпы облыста Өзбекстанмен 7 өткізу пункттеріміз бар. Қазіргі да негізгі сол халықты ары-бері өткізетін пункт сол Жібек жолы болып отыр. Себебі бізде одан төменгі қарай мына Сарыағаш қаласының жақын жерде Қапланбек деген өткізу пункті бар. Ол қайта құру жұмысына кіріскен, ендігі жылы тапсырамыз деп отыр. Ол жерде қазір халық өтпейді, ары-бері және де машинерде өтпейді. Бір жағында Қазығұрт өткізу пункті бар, ол да бағана қайта құру жұмыстарын өтіп жатыр. Одан кейін Атамекен деген бізде Мақтарал ауданында орналасқан бар, Атакент елді мекенінің қасында, ол да қайта құру жұмыстарын жүргізіп жатыр. Солардың салдарынан ол жерде өтіп жатырген көп жұртшылықтың көбісі бағана Жібек жолға келіп, сонда үлкен бір кептелісті пайда болып отыр. Жалпы былай динамиканы қарайтын болсақ, жылдан жылға халықтың өсуі байқалып отыр. Қазақстандықтар Өзбекстанға баруы, өзбекстандықтардың бізге келуі. Оны біздегі бағанағы жұмыстары біткеннен кейін олардың өткізу мүмкіншілігі арттырады деп күтіп отырмыз. Және де біз орталыққа ұсыныс беріп отырмыз. Мынау шекара қызметтерін автоматтандыру. Басқа шетелдерге барғанда білесіз, көресіз, қойыңыз паспортыңызды неге қоясыз, сөйтіп сканируете етеді де бітті өтіп кете бересіз. Сол сияқты сондай жүйелерді енгізу керек. Оларды ұсыныс беріп отырмыз, келешекте оған да келеміз. Көп рахмет. Енді менің екінші сауалым мынау жер мәселесіне қатысты. Жалпы облыс көлемінде жеке тұрғын үй құрылысына арналған жер учаскелерінің кезегі жылжымауы жергілікті тұрғындардың наразылығын тудырып жатыр екен. Бұл мәселе енді қалай және де қашан шешімін таппақ екен? Иә, орынды сұрақ. Негізі мына халықпен кездескенде ең көп сұрақ қоятын мынау жер мәселесі, жеке тұрғын үйдің құрылысын жасаймын дегендер және де мынау пәтер бер деп келеді, сондай сияқты сұрақтар болады. Бізде облысымызда 420 мыңға жуық жерде кезегінде азаматтарымыз тұр. Ол жерде бірнеше проблема бар. Бірінші, бізде мынау бағана айтқандай 80-90% азаматтарымыз ауыл жерлерде тұрады. Ауыл жер дегенде негізгі табысы ол ауыл шаруашылығынан табады. Мал шаруашылығы немесе өсімдік шаруашылығы. Мынау елді мекендердің айналасының көбісі былайша айтқанда суармалы жерлер. Біздің ойымызша суармалы жерлерді былай елді мекен жері ретінде беру ол дұрыс емес. Өйткені ол табыс көзі болып есептелінеді ауыл жерлерде. Сондықтан біз қазір мынау сайрамда сондай шешімдер қабылдап отырмыз. Елді мекен жанынан жайылым жерлер, тағы басқа жерлерді анықтап, соған инфрақұрылым жасақтап, сосын ол жерде көп қабатты үйлерді соғу. Өйткені бізде халық саны, демография өсімі жоғары, содан кейін егер де біз барлық жерлерді бағанағыдай инфрақұрылым тартып, ИЖС соғатын болсақ, жеке тұрғын үйлерді, ол жерде ертеңгі күні бізде ешқандай жер қалмайды. Сондай жолға кетіп отырмыз. Тағы бір мәселе бар, мынау 420 мыңға жуық халық бар, бірақ бұл жерде мынау кезекке тұрған кезде бір адам, мысалы мен біз зерттеген кезде бір Шымкент қаласының пропискіде тұрған азаматы бізде бір 9 жерде жер кезегінде тұр екен.
Onda biz мына ұсыныс бердік, қазір соған өзгеріс енгізуге бір азамат өз тұрған жерінде ғана кезекке тұруы, немесе бір ғана елді мекенде болу керек. Себебі мына 420 мың оның барын талдап шығатын болсақ, ол айылда қайда төмен түсіп кетеді. Себебі бір адам бірнеше елді мекендерде кезекте тұр. Ауыл дегеніміз не кезек дегеніміз? Біз кезекке сәйкес бағана жерді бөлеміз, инфрақұрылым тартамыз. Ал егер де ол басқа жерден алып қойса, сонда біздің есебіміз дұрыс болмай қалады. Көп рахмет. Рахмет, Атамекен Бизнес. Марина Низовкина с нами на прямой связи. Марина, добрый день, мы вас слушаем. Добрый день. У меня вопрос, связанный с традиционной проблемой региона. Дело в том, что каждый год у нас одна и та же история с хлопком. Аграрии говорят, что не могут продать по выгодной цене, а заготовители говорят, что не могут закупать дороже, потому что сами в кредитах, и трейдеры мало интересуются нашим хлопком. У меня вопрос. Во-первых, сколько собрано хлопка в этом году и по сравнению с прошлым, и что сделано и будет сделано для того, чтобы наконец-то трейдеры перестали обходить стороной наш хлопок? Спасибо за вопрос. Я уже в своем докладе озвучил эту проблему и пути ее решения. В прошлом году вы знаете, что у нас была проблема с реализацией хлопка сырца. Это связано с тем, что у нас ежегодные трейдеры отказались закупаться наше волокно. Это связано было с тем, что с событием соседних стран и многие трейдеры просто так не приезжали и они не закупались. Енді кезекте бізде бұл мәселені шешу бойынша бірнеше жолы бар. Былтыр мәселе баға түсіп кетті біздің мақтаға. Ол жерде мынау сатып алушы хлоп зауытының иелерімен келісімге келе алмады. Біз оған араласып бағана ең төменгі бағаны 250 теңгеден тоннасына дедік. Енді сондай былай 30 жыл былай тәуелсіздік алғанымен бізде Түркістан облысында бір де тоқыма кластері құрылмаған екен. Ол негізгі себеп деп есептеймін. Өйткені біз барлық мынау мақтан бағасы бағанағы мақта зауыттарына, мақта зауыттар жергілікті фермерлерден сатып алады да, ары қарай оны сыртқа сатады, экспортқа. Бізде өзімізде өндейтін кәсіпорындар болмағаннан кейін. Биыл да сол проблемалар кездесіп отырмыз. Былтыр біз фермерлермен кездесіп, оларға ұсыныс айтып, 126 мың гектарға егілген болса мақтаны, біз оны 111 мыңға дейін түсірдік, 15 мың гектарға азайттық мақта егуін. Оның бірінші жолы, бірінші кезекте біз әр тараптандыруды қолға алып отырмыз. Бағана айтып өттім, Шардара ауданында біз крахмалы патышын заводының құрылысын бастадық. Ол да 25 жылы аяқталады. Қазір жобалық сметалық құжаттамасы аяқталғаннан кейін ол ары қарай жұмыс барысын бастайды. Ол дегеніміз бізде біраз бір 20-30 мыңға жуық гектарды мақтадан неге аударуға мүмкіншілік береді жүгеріге. Сосын одан табысын пайдалана береді. Біз мүмкіншілік беру керекіз. Былайша мынау Мақтарал, Жетісай, Шардара аудандарында мақта саласы монокультура болып қалған, сол жерде тұрғындардың бәрі соған тәуелді. Бір жыл мақтан бағасы түсіп кетсе, былайша айтқанда бүкіл ауданның жағдайы төменге түсіп кетті деп айтуға болады. Сол себептен екінші жолы ол жерде біз терең өңдеуді қолға алып отырмыз. Қазір мынау Мақтарал ауданында 100 гектарды анықтап, ол жерде индустриалды аймақты жоспарлап отырмыз. Мынау басқа елден келген кәсіпкерлер келіп, бізде қызығушылық білдіріп, соны терең өңдейміз деп жоспар құрдық. Қазір бір екі тоқыма кластерін құру үшін біз жерлерді анықтап, инфрақұрылым жеткіземіз деп отырмыз. Және де қаржыландыруға анау кәсіпкерлер өзін 15-20% қосады да, қалғанын бізде мынау фонд развития промышленности дейді, солардан қарызға кредит алуды ұсыныс бердік. Егер де солардың бәрі іске асырылатын болса, біз кішкене тәуелді болмаймыз экспортқа. Сол себептен біз соны жолға алып, бүкіл тапқан мақтаның бәрін біз өзіміз өндеп, соны соңғы тауарға дейін шығарып, соны экспортқа артып көріпіз. Сонда ғана біз оны тура жолға қойыламыз. Ол алдағы уақыттағы жұмыстар. Біз қазір өңірлік тоқыма кластерін бағдарламасын әзірлеп орталыққа ұсындық. Өйткені ол жерде біразын біз өзіміз іске асырамыз, ал біраз мәселелерді оны орталықтан қаржыландыру керек. Марина, будут еще вопросы? Нет, все, спасибо.
Спасибо, Марина. Атамекен бизнес Максут Айтжанов та бізбен бірге тікелей байланыста бар екен. Максут Мырза, қайырлы күн, сізді тыңдап тұрмыз. Ассалому алейкум, Дархан Амангелдіұлы. Менің алғашқы сұрағым осы, мынау Түркістан облысында жайылым мәселесі өзекті қазіргі таңда. Осыдан алдын, осы жылы жалпы осы өңірде жайылым тапшылығын қолдан жасады, жасаған 174 ауылдық округтің әкімдері туралы айтылған еді. Жалпы осы мәселе қалай шешімін тапты? Ол әкімдер әлі жұмыс істеп жатыр ма? Жайылымдық мәселесін шешу үшін қандай жұмыстар атқарылып жатыр? Осыған тоқталсаңыз. Сұрағыңызға рахмет. Жайылым мәселесі ол да бір өзекті мәселе. Бізде алдыңғы осындай брифингте мен ол мәселе туралы айтып берген болатын. Бізде мынау облыстық прокуратура мен біздің әкімшілік бірлесіп оған комиссия құрдық. Сол комиссияда бізде тағы да қайтып шығайық, қарап шығайық, қанша бізде жайылым жерлер тапшы екенін анықтауға. Жалпы бізде 5 миллионға жуық, 5 миллион гектарға жуық жайылым жерлер тапшы деп беріп отырмыз. Және де 3 миллионын қазір анықтап ортақ жайылым және де мынау мемлекеттік меншігіне алған жерлеріміз бар, солардың барлығын 3 миллион шешіп отырмыз. Алдағы уақытта 2 миллион шешу керекпіз деп. Ол үлкен көлем. Сондықтан мына комиссия құрып, тағы да бір пысықтап шыққан кезде біздің анықтағанымыз мынау ауыл округ әкімдері статистика саласына берген мәліметінде қожа шаруашылықтағы малдардың басында мынау жұртшылықтың малы деп беріп жіберген. Соның есебінен жұртшылықтың малы осындай деп сол есеп кеткен, сосын сол мал басына есептеп артығымен жайылым жерлерді сұрап отыр деп сондай біз қорытындыға келдік. Қазіргі таңда олардың барлығына әкімшілік жауапкершілікке тартылды, олардың барлығына штраф берді. Бағана 174 ауылдық әкімдеріне және де бағанағы жайылым тапшылығын қайтып қарап отырмыз. Ол жерде мал санынан өзгеріс жоқ, тек мынау шаруашылықтағы малдарды мынау жұртшылықтың малына қосып жіберген де. Соның есебінен бағанағы кішкене қате кеткен жайылым тапшылығы бойынша. Рахмет. Енді келесі сұрағым жалпы мынау жылжай мәселесіне байланысты. Сіз жаңа өзіңіз есебіңізді айтып өттіңіз. Біз жылжай шаруашылығын ары қарай дамытамыз, тағы да 100 гектар жылжай қосамыз деп. Бірақ сіз бүгінгі таңда хабарыңыз бар ма? Өңірдегі жылжайлардың осы 30-40%-ға жуығы жабылудың азақ алдында тұрғандығынан. Жаңа оны өзіңіз айттыңыз, өткен жылы күн суыған кезде 33 гектар жерге жылжай, 33 гектар жылжайға мүлде егін егілмеген дедіңіз. Осының өзі мысалы біздегі жылжай шаруашылығының құлдырап бара жатқанын білдірмей ме сіздің ойыңызша? Енді сіз айттыңыз, жалпы көмірді біз енді тікелей жеткізу мәселесін қолға алып жатырмыз дедіңіз. Ал бірақ шаруалар бұл мәселені толық шешпейді деп отыр. Өйткені жылжай ісінің тұралауына көмірден бөлек шеттен келетін арзан өнім мен мемлекет тарапынан берілетін жеңілдіктердің қолжетімсіздігі себеп дейді. Осы мәселе қаншалықты көңіл бөліп жатсыздар? Өңірдегі жылжайды толық сақтап қалуға қазіргі таңда мүмкіндік бар ма? Бұл мәселе бойынша негізі біз кездескен кезде жылжайдың иелерімен, бағана кооперативпен негізі үш мәселе көтерілген. Бірінші субсидия, екінші көмір мәселесі, үшінші мына сырттан келетін былайша айтқанда огурцы, помидор тоқтатыңдар дейді. Енді ондай мүмкін болмайды. Біз енді бүкіл әлемде өмір сүреміз ғой. Бір жағынан сырттан келгендер неге олардікі төмен дейді, тағы басқа дейді. Біз келісіп отырғанымыз олармен мынау сырттан келетін контрабандамен күресу. Егер де ол бағанағыдай растаможка жасамай тағы басқаша кіретін болса, басқа жолдармен, олардың бәріне әрине біз атсалсамыз, ол бойынша біз хабардар еткенбіз, олардың бәрін біз тоқтатамыз. Ал заңды түрде кіріп атса, оған енді ешкім былайша айтқаннан кейін оны тоқтатуға мүмкіншілік жоқ. Әрине біз олармен жұмыс істейміз, олардың қойған талабы бағанағы субсидия еді, субсидия шешілді, одан бөлек көмір еді, көмірді бердік, енді көмірді одан артық ешкім бермейді. Біз басқа көмір, басқа жерлерден де көмірдің ұсынғанбыз, олар оған көнбейді, тек шұбаркөлдікін ғана беріңдер деді, оны да жасап бердік. Енді кезекте тек олар өздері ұйымдасқан түрде соның бәрін қамтамасыз ету керек. Ал бағанағы сіз айтып отқандай, былтыр біраз 30 гектарда егілмей қалды, тағы басқа деген кезде мен олардың да анықтаған. Олар біраз егіп, мынау кейбіреулері ауа райын болжамдап
bir yegisin yekkende mina küzgü mausumda. Odan kin ekinşi yegiske kirmegen. Ol özlerin şeşimderi ol jerde eşkanda ne joq. Men oylayım qazir mina bizdin qoldaudun arqasında jılıjaylar arqaray tağda damıydı dep. Ütkeni barlıq jağday bar. Күн сәулесі 280 күннен артық бізде күн ашық тұрады. Одан бөлек біз барлық инфрақұрылыммен де көмектесеміз. Және де бізде халық ол жерде бейімделген әрбірске. Мен жақында өзім барып қарадым, қазір лимон өсіріп отыр. Қазір мына түрік мемлекетінен келіп 5 гектарға банан өсіріп отыр. Оны да қазір зерттеп қарап отырмыз. Ол жақсы көрсеткіш беріп отыр. Сондықтан біз тек қана агросупермаркетіміз басқа бағыттарды қолға алып отырмыз. Рахмет Мақсұт Мырза. Құрметті әріптестер, қалған сұрақтарға жазбаша түрде жауап берілетін болады. Құрметті Дархан Амангелдіұлы, еліміздің бас медиалаңына келіп, өңірдің әлеуметтік-экономикалық даму барысымен бөліскеніңізге сізге алғыс айтамыз. Құрметті әріптестер, 15:00-де қайта денсаулық сақтау министрінің қатысуымен өтетін баспасөз мәслихатында жүздескенше. Рахмет.